армысыздар кеші жарық ешкісі арық ағайын бұл не дейді арнасы мен думан мұхаммедкәрім бүгін міне желтоқсанның жиырмасы алматыда 16 алты сағат екі минут кетті уәде уәде бүгін і ә, не дейді арнасында эксклюзив эксклюзив дейтін бұл кісі бірінші рет қазақша сұхбат бергелі жатыр сондықтан эксклюзив деп мақтануыма болатын шығар мұхтар қабылұлы әбілязов мырза бүгін не дейті арнасында қонақта қош келдіңіз көп рахмет сұхбатқа келіскеніңізге иә yeah, саламатсыздар ма құрметті отандастар ә, өте қуаныштымын бүгін иә yeah, думан дұрыс айтып жатыр қазақ тілінде ә, осылай тікелей эфирге бірінші рет шығып жатырмын ә, ыыы мен өзім жаңа орыс мектепті бітіргемн орыс мектепті mm -hmm. содан кейін жоғары білім орыс тілінде алған енді арасында сөз жетпей қалса маған думан көмектеседі деп солай ойлаймын рахмет ыыы ә, негізі енді эфирдің басында бір кішкене позитив болсын мақтап жіберуім керек шығар сіздің қазақшаңыз негізі мынау і ә, тәбәріш тәкаевтен көп жақсы ол кісі суффлерға қарамаса сөйлей алмайды сіздің алдыңызда суфлер жоқ мен оны нақты біліп отырмын иә yeah. енді ә, осы ақыр тіл мәселесінен басталды осыдан эфирімізді бастайық ә, бірден көміп тастайтындай сіз ә, елде ә, лауазымды қызметтерде болдыңыз ә, енді билік қудалап отырып та шықтыңыз бизнеспен айналыстыңыз осы елде жүргенде керек қылмаған қазақ тілін францияда неғыып керек қылдыңыз не ек, қазақша үйреніп францияда ә, неге елде қазақ тілі керек жоқ дейсіз мен өз жаңағ министр болғанда ә, қазір көпшілік білмеймін біледі ме білмейді ма ыы жаңа қазақстанды қазақстан келеді тауарлардың бәрінің этикеткасын мен қазақша ыыы ә, жазсын деп министр болып сондай ә, ы постановление шыққан Mm -hmm. оған біраз адамдар қарсылық шығарған содан кейін бизнестің ішінде де ыыы наразылық болды ма иә соны оны жасаған мен ол белгілі шығар ө, интернетте сондай көп посттар жазылған оған қарсылық ешкім шығарған жоқ ө, енді қазір қазақстанға кеткенін еді бір айдан кейін 14 жыл болады 14 жылдың арасында өзгеріс болды енді ол өзгеріс болғаны менді ыыы күшім салған деп солай санаймын Ә, мен жаңағы министр болмаы ә, болып сондай жаңағы өзгерісті жаңаы этикетка қазақ тілінде ә, не телевидение елуде елуде процентті шықсын деп ә, біз сол жұмысты біз жасадық қой ол ос, осы енді 15 он жыл жиырма жылдың арасында енді өзіміз көріп жүрміз ә, қазір қалай болып жатыр мектепте 72% екі пайыз ә, оқитын балалар қазақ тілінде енді оған біраз уақыт өтті ғой соның бәрін жасағанына жоқ мен бұл жерде сіздің енді тілге немесе қазаққа халыққа қатысты сіңрген еңбегіңізді жоққа шығармаймын әрине бірақ қазақшаңыз бұл жақта шорқақтау болды францияда тамаша сөйлеп жүрсіз соны сұрап отырмын таң мен таңқалып ыыы қазір сөйлеп жүрген қазақ тілім бұрынғы сөйлеп жүрген ғой ыыы мектепті бітірген 17 жасында о ондай өзгеріс болған жоқ Ө, мен қазақ тілімді жақсы болып кетті деп онай айтуға болмайды өзім жаңа не ыыы ауылда өскенмін жағында ыыы ванка деген жері тумасымын шымкентпс жетпіс шақырым жерде содан кейін қазіргі сөйлеп жүрген қазақ тілі сол бұрынғы қазақ тілі ғой ештеңке де қосылған жоқ қай жерде қосылады францияда ә, кіммен сөйлесем қазақ тілінде білмеймін мен ыіі ә, бұрынғы қазақ тіліңізбен қазіргі қазақ тіліңізді салыстырамын қазір қазақша көп жақсы сөйлеп түсіністіп ойыңызды жеткізе алып жүрсіз бұрын шынын айтқанда ондайды байқамап едім айыпқ жоқ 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 өзгеріс жоқ бұрынғы қазақ тілі ғой жақсы енді і ә, мүке жаңа ә, елге тілге қатысты сіңірген еңбегіңізге ә, қайтып оралсақ естуімше кейбір ақпарат деректерінде сексен алтыншы жылы сіз алматыда оқып жүрдіңіз сосын мәскеуге оқуға бардыңыз мәскеуге оқуға ауысуыңызға мына университетте алматыда жүргенде сіздің артыңыздан ә, кгб кеңес одағының ұлттық қауіпсіздік комитеті мемлекеттік сол қудалап сіз желтоқсанға шыққан қыз жігіттерді қорғаштап студенттік бір қозғалыс құрғансыз ба сондай қысқасы желтоқсанға қатысыңыз бар екен қыз жігіттерді қорғаштаған екен. сол рас па мен өзім 82 жылда ыыы ә, екі жыл алматыда казгуда оқып ә, бұрынғы қазір национальный университет дейді ғой әл фараби Үгі. содан кейін москваға аударғанм ыыы ә, оқуымды білімді ыы ә, московский инженернй физический институтты деген, сексен алтыншы май айында ә, алматыға келгем мм университетте жұмыс жасап жүрген. содан кейін ә, жыл 90 айында осы жыл он алтыншы он жетінші сексен алтыншы жыл сексен алтыншы жыл иә сексен алтыншы жылыо айында мен жаңаы да, не болып жатқанды алдымен түсінген жоқпын uh -huh. да ыыы өзіңіз білесіз жаңағы физикаға айналысып ыыы да, ғылыми жұмыс содан кейін ы uh көргенім -huh. жаңағы да, не кинотеатр целины дегенді қарасам автоматпен жаңағы да, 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 полициялар жүгіріп жүр полиция емес ол ол кезде милиция болған иә uh -huh. yeah содан содан кейін осы бір екі күннен кейін соны түсіндім не болып жатқанын содан кейін ар, артында біраз адамдар ыыы ә, қуып жүрді мен жаңағы не ыыы ә, поселок алатау дейді ғой ә, ыыыинсту ядерной физики сол жерде тұрғанмын енді автозал, автозал саяхат ә, сол жерге бара жатқанда артымнан біраз адамдар ыыы ә, елу шақты адамдар ыыы ә, артымнан жүгіріп жүрген олардан қашып <laughs> сондай жағдай болды енді университетте жұмыс істеп жүргенде мына осы он жет он алтыншы он болды ғой содан кейін ә, ә, біраз студенттерді қудалаған біздің физ, физический факультетті студенттер сол жерге жай көреміз не болып барамыз деп ыыы ә, жолдарын олар ұстап алған үйлерінде общеитие общетиее қайтадан жіберген содан кейін оларды соттаймыз университеттен шығарамыз дегенде мен біраз адамдарды жинап ыыы ә, соларға көмек бергенмін енді осы жерде бір екі ә, адамның есімін атай аласыз ба мұхтар әбілезов өтірік айтпайды рас дегендей ә, мысалға бір екі адамның басын жинадым дедіңіз ғой енді жаңа университетте біздің университетте ыыы ә, комсомольское бюро дейді ғой комсомольская yeah. организация сотрудник дейді сол сондай болған uh -huh. ә, оның қазір фамилиясын да айта алмаймын біраз жыл өтті ғой қанша дегенмен сөзіңізді растайтын адамдар табылады ғой әйтеуір иә табылады ғой табылады ғой содан кейін ыы оларды қорғап жаңағы комсомольскийжинас жиналыс өткен ыыы студенттерді шығарамыз дегенде мен сол жаңағы жиналысқа шығып сендер сен дұрыс жасамай жатсыңдар отыз жетінші жылда солар біздің қазақтарды солай құртқан деп ыыы сондай ө, сөз айтқан сонда қалай болды Ө, студенттер Ө, бір аудитория жиналып отырған біраз студенттер екі жүз ба сондай сондай болған олар орнынан тұрып бәрі кетіп қалған сонымен жаңағы студенттерді комсомол жақтан шығара қалды сондай сонда жағдай болған ыыы содан кейін арасында жаңағы не клуб ашып Ө, не студенттерді сотрудник бәрін жинап ыыы ә, дискуссионный клуб ашқам сол жөнінде жаңағы кгб келді бұрынғы совет үкіметінің кгб маған іс ашып ә, антисоветский пропаганда деп бір жылдай сондай ә, қиындық болды ол 86 алтыншы сексен жетінші жылда солай болған мхм ә, кіммен бірге, бірге, бірге менімен бір жұмыс істеп жүрген жаңағы неде ыыы ә, университетте олар біледі ғой керек болса жазатын шығар айтатын шығар шындықты қалай болғанын ол кезде сіз шамамен жиырма үш жастасыз yeah, ғой иә иә жиырма үшт жиырма үште енді ә, мұхтар қабылұлы осы желтоқсан ә, көтерілісіне қатысты әртүрлі пікірлер бар біреулер айтады осы колбинді келтірмес үшін ііі ә, қонаевтың тағын тартып алу үшін нұрсұлтан назарбаев арандатушы әрекеттер жүргізіп ә, жастарды алаңға айдап салды деп енді сіз сол кезде жиырма жастасыз бірақ ііі ә, белсенділікпен айналысып жүрдіңіз ғой саясаттан да хабарыңыз болды қалай ойлайсыз осы 86 қалай болды жастар өздері шықты ма жоқ әлде нұрсұлтан назарбаев бір шырпын тұтатып жіберді менің ойымша оның бәрін жасап жүрген назарбаев назарбаев оның біраз мүмкіндігі болды арасында оны қолдайтын адамдар болды а, Университетті университетте жаңағы басқа оқ, ыыы жерде соны ақырындап ақырындап меніңше ол сол адамдарды ә, арасында шығарып сондай команда берген мен солай ойлаймын мен нұрсұлтан назарбаевты жақсы білемін ғой ол қолына не келетінін не істейтін, қалай ойлайтынын соны сонымен ііі ә, жай айтып айтқан жоқпын ыыы ә, негізі ә, сіз бірінші емес соңғыдай емес көп азаматтардан естимін осындай пікірді yeah. енді сонда сіз жиырма үш жасыңыздан бастап былайша айтқанда революционерсіз жиырма үшінші жиырма үш жаста деп айтуға болмайды мен олай болмайды мен өзім жаңағы біз ыыы он екі жаста он төрт жаста бізге бізді жаңағ шымкент жағында мақтаға жұмысқа жіберетін оның алдында басқа да жұмыс болды ғой біз ауылды жерде тұрғанда ыыыи оқудың уақыты болмайды ғой көп болғанда жарты жыл оқитын шығармыз енді бізді мақтаға жібергенде осы декабрь айында ол қар қар түсіп жатыр суық содан кейін бізді кішкентай балаларды 14 төрт жастағы он бес бәрін жұмысқа қуып шығарып ыыы мақтаны тер дегенде біз забастовка жасағанбыз соның бәрін ұйымдастырған мен сол жас кезімде кішкентай бала кезімде сондай мінезім бар шығар сондай енді іы енді жиырма үште жиырма үш ы жасымда солай болды деп ол айтуға болмайды яғни ә, ыіі он төрт он бес жасыңыздан бастап революционерсіз сіз қызыл жүйемен күрестіңіз сосын нұр жүйемен күрестіңіз енді мына қас жүйемен күресіп жатырсыз мен нұрсұлтан назарбаевтың жүйесін нұр жүйе деймін қасым жомарт тоқаевтың жүйесін қас жүйе деймін Шың... мен ол кезде совет үкіметі болғанда не совет өкіметімен ыыы былай күрестім деп айтуға болмайды өзіңіз әділдік болан дегенмен әрекет болды иә әділ болмаған соң соны сон, сон шығасың ғой айтасың мынау дұрыс емес деп ыыы жаңаы москвада оқығанда оқығанда жиырма екі жаста -да, мен жаңағ институттан шығарам деп а, біраз ыыы ә, жиналыс болған партийный собрание комсомольское собрание мыну мынау жігіт дұрыс емес мына біздің партиямызды критикаға салады кпсс деп солай шығарған он жеті он жеті жасында да бірінші курсқа ыы университетке келгенде сондай жаңа айтқан е, соңғы предупреждение ыыы ә, олай болмаса жаңағы университеттен шығарамыз деп сондай шешім шығарған он жеті 22 жиырма екі жасында жаңағы москваның институтн шығарамыз деген содан кейін ыы мынау сексен алтыншы сексен жетінші жылда ыыы ә, университет жұмыс істеп жүргенде мына ә, кгб кгб жаңағы не іс қозғаған сондай жағдай болды енді мен ә, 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 тек қана жаңаы не нұр жүйеге қарсы шығамын совет үкіметі қарсы шығамын деп ойлаған жоқпын мхм істері дұрыс емес деп соған қарсы шыққан солай болды ол кезде біз білген жоқ біз да оппозиция болатын деп болады деп басқа партия болады деп оны сезіміз болған жоқ ол кезде тек қана бір партия болды кпсс коммунистический партия советский союз дейді ғой басқа партия болады оппозиция болу керек деген ондай онда, онда ол кезде білім болған жоқ бізде иә үйімізде төрімізде портретті тұрған кім ол ленин атамыз ол ленин аамыз сол кезде жүрдік енді маған түсінікті болды сіздің жастайыңыздан осы і өзгеріске ы құлшынысыңыз керемет екен енді мынау ііы кейінгі ы нұр жүйенің кезіндегі і жағдайларға келетін болсақ сіз бір емес бірнеше рет өзіңіз ыыы күрескер екеніңізді көрсеттіңіз тіпті бір емес бірнеше сұхбатта естідік сіз айтыпсыз анау бішкектегі революцияны ұйымдастырғандардың бірі мен ол репетиция жасап көрдім қазақстанда жасауға бола ма жоқ па деп сосын жаңаөзендегі көтерілістің артында да мен тұрмын дедім қаңтарда да жоқ жоқ бішкекте олай болған жоқ дұман. думан мен ә? олай айтқан жоқпын мен францияның түрмеден шыққанда мен жаңа осында ө, бір біраз газеттер интервью алған енді қырғыз жақты неге бөліп шығарған ол түсініксіз бірақ мен былай айтқамын яғни мен... контекстін жұлып алды иә yeah, контексттін жұлып да, не дұрыс айтқан дұрыс жазып берген жоқ мен былай айтқамын қырғыздарға біраз қырғыздардың саясаткерлері болды оларға мен көмек бердім Қар жағынан басқа жағынан көмек бердім болды басқа жағын олар ә, революция дегенде мен оның қатысым жоқ олар өздері жасаған мен оларға көмек бердім былай шынымды айтқанда мхм айырмашылығы бар ғой көмек көмек бердім дегеннен ә, мен революцияның алдында солармен бірге революция жасадым дегенде ол дұрыс емес ондай болған жоқ енді менің әріптестерім журналистер ыыы бастапқы сөзді алып кішкене үрле үрлеп үрлеп өртеп жіберген жанымыз жақсы көреміз енді көмектестім дегеннен кейін артында тұр деген сөз ғой енді жаңаөзенге келсек жаңаөзенде ы не бар ыыы мына билік ол кезде он екінші жылда ыыы уголовный дело ашып былай былай жазған басында ең организатор мұхтар аблязов ы опг деп қойды ғой опг ның ішіне анау владимир козлов ыыы содан кейін біраз ыыы жаңаөзеннің жігіттері соның ішінде опгның ішінде бар деп ыыы елесинов па соны фамилиясын қазір дұрыс айт біраз жігіттерт иә соларды маған қосып жіберген енді өзіңіз білесіз ол жерде ы мұнайшылар забастовка жасаған біз оларға көмек бергенбіз көмек болғанда жаңағы информационный көмек ә, спутниковый канал к плюс содан кейін біраз журналистер сол жерде жұмыс жасады Үгіп. содан кейін ә, партия алға деген ыыы ә, оның басшысы владимир козлов болған солар сол жерге келіп ыыы ә, шығып көмек берген информационный содан кейін жақ. Үгіп. Үгіп. Ә, басқа көмек берген ә, енді олар ыы ә, кім назарбаев ол былтыр былтыр ма иә yeah, былтыр айтып еді ғой оның бәрін кінә, кінәсі мұхтар аблязов құртқан бүлдірген деген сөзге олай келісуге болмайды біз қалай оны бүлдірдік өзіміз білеміз ғой провокация жасап жүрген ол мына билік иә мұнайшылар тек жаңағы бейбітшілік митингі шықты жеті ай сол жерде тұрған иә жаз кезінде не жазда 30 отыз градус қырық градус жылы болғанда ыстық болғанда сол жерде жатты ғой оларға ешкім келген жоқ көмектескен жоқ содан кейін ары қарай қыс шағында сол жерде жай митингті тұрды сол енді он алтыншыиә той жасап қазан көтеріп әбден қытарына тиді иә yeah. мен тек қана оларға көмек бергенмін қаржағында біраз көмек болған қаржы дегенде жарайды тамақ ә, шай, пай дегенде сондай беріп жүрдік қой сондай көмек болды енді мынандай сұрақ ә, сол 2012 жылдары ә, мемлекеттік ақпарат құралдарында ол кезде мен ұлттық арнада істеймін ә, сіздің ә, сол сол жаңаөзендік белсенділермен сөйлескен бір аудио жазбаңызды мемлекеттік ақпарат құралдары пропаганда арқылы жан жақта таратты оның ішінде сіз і көшеге шығыңдар барлығын өртеңдер қиратыңдар деген бір сөзіңіз бар екен ол ондай онда, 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 онда. онда, сөз айтқан жоқпын да ондай видео көрген жоқпын өзім ондай сөз болған жоқ мнданау ә... ыыы ә, бір келіншектерге қатысты жүргенде яғни оны ұлттық қауіпсіздік комитеті қолдан жасай салуы әбден мүмкін ғой иә мүмкін ондай ондай сөзді айтқан жоқ мен мен ешқашан ешқашан сондай әрекет жасаңдар деп айтқан жоқпын мен өзіңіз білесіз мен не деп жүрмін ыыы бейбітшілік митингке шығу керек жиналу керек ыыы әкімшіліктің қасында мыңдап жиналып содан кейін шыны керек кіріп ы мына билік халықтың қолында қолына алу керек деп сондай сөздерді айтып жүрмін uh -huh. бірдеңкені бүлдіріңдер иә yeah, иә yeah. yeah, yeah. сізді та сіздің і ә, жаңағы бейбіт шеруге шығайық ә, тұрайық өзіміздің наразылығымызды білдірейік деген сөзіңізді көбінесе белсенділер болсын халық болсын әсіресе билік неге революция ретінде қабылдайды әбіләзі қират деп айтты әбіләзов құрт деп айтты өрте деп айтты деп сол төңіректе сіздің сөзіңізді басқаша қылып айтқанды жаны жақсы көреді неге олай деп ойлайсыз енді өзіңіз қараңыз мынау билік бізге ешқандай мүмкіндік бермей жатыр осы ә, сіз жа, жай журналист ыыыыы ә, ә, ешкімді бірдеңкені қират деп ә, қалты қалты шақырмайсыз сонымен бәрібір сізді 15 бес тәулікке жауып тастады үйіңізге келіп ыыы ә, митингке шақырды деп сіз жай митингке шақырдыңыз ғой иә yeah. ол құқығыңыз бар конституция бойынша заң бойынша біздің митингке шығуымызға ол құқығымыз бар енді мына билік ондай оған митингке рұқсат бермей жатыр содан кейін газет шығарам десеңіз осы шындық газеті келіп жауып тастайды экстремист деп енді бізге сөз бермейді профсоюз ашуға болмайды ә, митингке шығуға болмайды енді біз ә, басқа енді не істейміз сонда халыққа халықты шақырамыз митингке шығыңдар анау ә, билік рұқсат берсе де бермесе де оған қарамаңдар дегенде олар айтады мынау ә, адамдар дұрыс емес заң ә, заң бұзып жатыр дейді ә, заң бойынша біздің құқымыз бар оған қарамайды өзіңіз білесіз содан кейін мыналар революция жас, жасайын деп жатыр лі, на, ә, бірден кейін қиратады деп солай шығады ғой бізге ешқандай ә, осы ә, бейбітшілік митингке шығуға ә, ешқандай не бермей жатыр иә жағдай бермей жатыр бермейді сондай сондай біз не істейміз Үгі. енді ә, қаңтарға келетін болсақ қаңтар көтерілісі біреулер айтады мұхтар әбілезов ұйымдастырды дейді енді біреулер айтады нұрсұлтан назарбаев пен тоқаев таққа талас дейді енді біреу айтады екеуі келісіп алып халықты қорқытып үркітіп -бір алу үшін бір рет сабап алғылары келді дейді енді біреуі путин тұр дейді енді біреу ақш тұр қытай тұр батыс тұр қысқасы күні кеше ғана болған осы биыл болған көтеріліс туралы ештеңе дұрыс анық қанығын білмеймін сіз не білесіз енді думан өзіңіз ойлап көріңізші ыыы ә, алматыда аз болғанда 200 жүз мың адам шықты аз болғанда біз өзіміз көріп жүрміз жаңағы видеоны былай қарағанда ә, 300 үш жүз мың шыққан шығар ә, әр жерден толық ә, бәрін санағанда аз болғанда 200 жүз мың жүз мыңның үстінде иә жүз мыңның үстінде енді басқа қалаларды қарағанда мысалы тараз дейміз ақтау ақтауда видео көрініп тұр отыз мың ә, арасында 15 бес болған шығар отыз мың енді ақтауда 30 мың таразда 15 бес жиырма мың ә, ыыы қызылордада ыыы ә, отыз мың шыққан шығар қарағандыда қарағандыда бес мың он мың енді басқа қалалардың бәрін бірге санағанда аз болғанда жүз мың болатын ша, солай болады вот енді өзіңіз ойлап көріңізші ә, біз жаңа кнб дейміз мынау ыыы ә, фсб дейміз олар үйлеріне кіріп әй жігіттер халық шығыңдар деп ондай ыыы ә, хабар болды ма ондай Қыт. болса біз бәріміз білетін едік мына біз маған былай мынандай бір, бір адам келді фсб ның адамы бізді шақырды содан кейін мен басқаларға звондап оларды шақырдым деп сондай хабар болады ғой иә ондай хабар жоқ ыыы ә, содан кейін жа кнб жасады деген олар кнб ол погонмен біреудің бір, бір, несінің үйіне келіп мен кнб ертең кнб адамы ертең митинг басталады соған шық деп ондай хабар бар ма жоқ енді осыдай... дегенмен ыыы ә, ұлттық қауіпсіздік комитеті төтенше жағдайлар ыыы ә, департаменті ішкі істер органды күшті құрылымдар ы ә, дәл Ө, сол ә, қаңтардың төрті күндері үші күндері ешкім ә, жұмысқа шықпаңдар жұмыс орындарын тастап кетіңдер деген төңіректе бір емес бірнеше мысалдар келтірілді Ө, өзіңіз қарап көріңіз ә, ә, екінші январь ә, ай ә, екінші январда ма ыыы ә, алдымен ыыы ә, өзінде газ ә, үйелі деп біраз адамдар шықты содан кейін оларға ақтау жағында ә, біраз адамдар қосылды содан кейін үшінші январ айында біз үндеумен өндейі, шықтық қой жаздық бәрің қосылыңдар шығыңдар әкімшілік қасында барыңдар бірақ ештеңені қиратпаңдар ішіне кіріп ө, біз жаңаы неді билікті қолымызға, қолымызға алуымыз керек деп сондай біз ө, ө, мен пост жазған, обращение шығарған енді сол жаңағ сол даталардын қарағанда екінші үшінші төртінші январда өзіңіз көріп тұрсыз мыналар ыыы демалып жүрді ғой ол кезде жаңағы не өзіңіз білесіз төртінші бесінші январьда ыыы бәрі демалып отырады ғой мынау біздің билік мхм олар солай болатыны ешкім білген жоқ содан кейін ыыы мына билік өңкей ыы жаңаөзен сияқты 86 алтыншы жияқты өзіңіз білесіз олардың провокаторлары дайын болады дайын болғанда hmm. әр, әр, әр жерде болмайды ғой дайын алматыда дайын болды содан кейін жаңа тараз жақта дайын дайындалдып шымкентте болды сақалдары адам деді ғой кейін сондай кей, сонда адамдар болды команда берген провокация жасау керек деп сол провокация жасағанда ыыы ә, бұйрық мына ә, кнб адамдарына бұйрық келген олар сендер үйлеріңге кетіңдер алдымен мынаны бәрі қирасын содан кейін біз мына армияны шақырамыз деп сондай ойла, ойлар болған енді солай болды ғой оларға қарсылық жасамай мына халық бәрін сындырып магазиндерді бәрін қирасын, ұрласын содан кейін біз айтамыз ғой ол ә, жаңағы не сексен қалай болды наркомандар арақ ә, ә, арақшы адамдар ә, не иә иә шыққан деп шықты иә сондай биліктің ә... жақсы көретін тәсілі бұл мұның барлығы 11 бірінші жылды не болды назарбаевта айтты ғой анау ә, наркомандар жиналған бәрін қиратқан деп солай ол да солай, солай айтты ғой енді ә, осы қаңтар айында солай болды? болды. адам көп болған соң содан кейін олар сондай шешім шығарған ы төртінші қаңтар айында не кнбшниктер үйлеріне кетсін алар біраз ғимаратты не сындырсын ә, ә, біз жерге от жіберсін магазиндер бәрі қиратсын содан кейін біз ертеңіне армияны шақырып бәрін құртамыз деп сондай жұмыстары осылай енді басқалар айтып жүргенде мына кнб жасады дейді фсб деген олар халыққа сенбейтін адамдар халыққа сенбейтін адамдар халықтың күшіне сенбейтін адамдар біз айтып жатырмыз тек қана біз бірігіп мына билікті құлатамыз бірігіп жиналып мыңдап шығамыз деп халыққа сенеміз енді яғни ыыы жаңағы әңгімені дақпырт әңгімені әдейі жіберіп отырғаны халық yeah, барлығына риза билікті жақсы көреді олар өз бетімен шықпайтын еді Йо, қалқа, бұларды итеріп салды ри... думан халыққа риза деп айтпай жүір олар халық біздің халық халқымыз ол құл қолдарынан ештеңе келмейді дейді өзі қаз... өзіңіз білесіз ғой қазақтар ренжіп жаза ғой біз малмыз малмыз деп олар бізді қазақтарды мал деп санасын Исеп. деп ойласын иә есептесін деп жүр енді мына билік халыққа халықтың күшіне сенбеңіздер деп жүр арасында біраз адамдар блогерлар болса жаңағы саясатқа араласатын адамдарға ұ, сондай сөздер шығарсын деп оларды соның бәрін далаға шыққан ол халық емес кнбсн жасаңдар дейді фсб деп сондай сөздерді айта береді ол халық соған сенсе ертең шықпайды халық сүйену керек соның бәрін жасаған бізбіз біз солжаңағ протестке біз, біз, да, біз шықтық жаңағы не ыыы ә, кнб ның адамы емес ә, ы фсбның адамы емес біз өзіміз шықтық деп солай ға. ойлау керек солай болды 300 жүз мың төрт мың адам шыққанда өзіміз көрдіңіз ғой алматыда екі жүз жүз адам аса адамдар шыққан кнб болсын басқа болсын ешкім олар адамдарды сонша адамдарды шығара алмайды ол Ұл халықтың өзі шыққаны ол өз соған соны білу керек сену керек сөзіңіздің ыыы рас қисыны келеді негізі мен аймақтарды көп аралап шықтым барлығының ойы сол әй мыналар халық шықпайды Опозиция, халық қазір енді білесіз ғой оппозицияға сенбейді оппозиция оппозицияға сенбейді халық халыққа сенбейді жоқ тасы күйеу енді мына билікке жақсы болып тұрған бір секунд халық түсіну керек оппозиция деген оппозиция деген кім қазақстанның ішінде оппозиция дегенде жаңа мысалы оппозиционный партия дейміз оны тіркемейді өзіңіз көріп тұрсыз қазір алға партиясы сегіз рет документтерін министерство юстицияға тапсырып еді сегіз рет сонда заң бойынша жеті ә, адам керек партия тіркелуге иә олар екі жарым мың адамдарды қолдарын ә, құ, не қағаздарға қолын қойған видеосын бәрін қолдарында ғой сегіз рет апарды соны тіркемей жатыр енді оппозиция қазақстанның ішінде оппозиция деген ыыы ұйым жоқ мхм мына билікті мына билік болған үшін болмайды ондай ұйым оппозиция дегенде осы ыыы оппозиционный политик дейміз ол мына билікті құлатамыз ө, билік, ө, билікті қолымызға аламыз деген ө, бірге халықты жинап мыңдап халықты бір жерге жинағанда сол оппозициядеп болып. болады оппозиция дегенде өзіңіз ә, бір екі ат айтыңызшы ол оппозиция оппозиция емес Со, сол жағын сонда түсінсек содан кейін біз ы ә, айтуымыз мүмкін оппозиция бірікпей жатыр оппозиция жұмыс бермей жатыр дегенде, өзіңіз білесіз ғой қазақстанда оппозиция жоқ өкінішке орай иә иә енді оны мәселе халықтың ыыы ә, күшіне қарау керек халық шықпаса халық жаңағы да, оппозицияде ол күн емес қой ай емес қой оппозиция деген өзі халық өзі халық шықпаса оппозиция болмайды қалық бірақ түніше... келісесіз бе бі, ол халықтың алдында ыыы ә, жол көрсететін көшбасшы керек қой Енді артында ә, көмек болмаса артында халық тұрмаса бір екі адам шығады да алтынбек сәрсенбаев сияқты жаңағы заманбек сияқты оларды қояды содан кейін халық отырады ой бізде оппозиция жоқ деп оппозиция қалай болады артында көмек бол күш болмаса қар жағын көмектеспесе содан кейін митингке шықпаса қандай оппозиция болады бес алты адам шығады оның алдында жара көш көшбасы болсын мысалы ө, бір екі адам долат дулат ағадилды білеміз ғой оған ешкім былай мыңдап артында тұрған жоқ оны өлтіріп тастады түрмеге алыпты да түрмеге өлтіріп тастады халық не деді дыбысын шығарған жоқ солай ма енді оппозиция қалай боладыжыадықта қойдық иә солай болып жатыр оппозиция жоқ, Ал енді, ол халық дегенге... отыр. Сол мәселе сода енді халық шығатын еді егерде бір ден дұрыс бізде ы ұйымдастырушы болса немесе мынау нұрсұлтан назарбаев пен қасым жомарт тоқаевтың тым бәрімізді ә, адам құрлы санамайтын түсіндіре білсе осы жерде жүріп мысалға мен 30 жыл нұрсұлтан назарбаевтың аузынан бір жылы сөз естіген жоқпын Халық үнемі топас дейді жалқау дейді ы ә, екі сиыр ә, сүтін сат күніңді көр дейді ә, артық бала таппа ба, дейді Ө, тағы сол сияқлты дүниелерді айта береді айта береді балаңды асырай алмайтын болсаң не істейдің кредитті неменеге аласың деп ұрсады тоқаев та тура сөйтеді енді тоқаев міне мен диванда отырғаным сол диван сарапшы деп барлығымызға тиісті міне осыны түгелін түсіндіретін адам азамат керек қой бізге мен енді қажыелдне үнсіз дұман. қалды тоқаевты қолдап бітті қазір әкежан қажыгелдин туралы сөйлесіп иә думан қараңызшы біз екеуміз осындай ыыы ә, тікелей эфирде сөйлесіп отырмыз ыыы ә, сіз айтып жатырсыз көшбасшы керек енді көшбасшы болғанда миллионда бір жерге адамды жинай алмайды ғой бәрығы былай шынына қарағанда осындай жаңа қазіргі ә, телекоммуникация бар ә, осындай үх. видеоға шығып оны түсіндіріп содан кейін митингке шық дегенде халықты ә, шақырғанда осындай агитация жасап халықы ә, соны түсінсе шығады шығу ә, мүмкін біз жұмыс жасауымыз керек ә, көшбасшы болғанда енді қалай мысалы біз алматы ә, қазақстанда жиырма қала дейміз иа жиырма бір жиырма екі қала Үху. сонда әр қалада қанша көшбасшы керек сол сол жерде халық шығам дегенге қанша керек бір адам болса да жететін еді бір адам бір адам он ендіжирма жиырма жерде бола алмайды ғой жиырма қал, қалада бола алмайды ғой мысалы енді қараңызшы айырмашылығы қандай айтыңызшы мен осында отырмын не видеода алматыда отырсам да бәрібір айырмашылығы қандай қандай айырмашылығы айырмашылығын айтайын мен сізге ыыы ә, менімше сіз иә жоқ ә, оныңызды ыы ә, қолдаймын ә, оныңыз рас мына осы біздің қазақ қоғамының жаңағы билікке деген көзқарасымызды кішкене сауатымызды аштыңыз әлеуметтік желіуді пайдалануды үйреттіңіз мына ә, билік түсінді халықтың арасында наразылар көп екенін түсінді ол жағынан енді сөз жоқ бірақ кешегі тоқаев айтқан диван сарапшылар сіздің армия емеспіз ба сіз жаңағыдей әлеуметтік желіде ыыы ә, ақпарат құралдарын пайдаланайық өстіп айтайық деп айтай, бәрімізді диванға отырғызып қойған жоқ ныа қараңыз біз ыыы ә, осы интернетте ә, мен күнде күнде шығып жат күнде шығып жатырмын тікелей эфирге арасында пост жазып жатырмын содан кейін біз штаб ұйымдастырдық штаб ДВК-ның штабы жарайды двк болмасын басқа біраз жігіттер отыр штаб дейміз содан кейін біз ә, сіз айтып жатырсыз Көз баш баш жоқ деп не істейміз қайда баратынмыз ол да дұрыс емес біз айтып жатырмыз мысалы осы 20 жиырмасыншы қарашада ыыы халықты біз неге шақырдық екі айдай арасында екі айдай жұмыс жасадық тікелей эфирге шығып біздің программамызды жазып қалай болатын. алдымен мына билікті құлатқанда алдымен уақытша үкімет болады мен өзім жаңа айтқам, мен уақытша үкіметтің жаңағы премьер министр болғанда исполняющий обязанности көп болғанда алтай ай боламын қасында біраз жігіттер бар деп шықтым ғой барлық мендігазиевті көрсеттім тағы біраз адамдар қазақстанда бар ыыы ә, аттарын қазір айтамайын деп ә, тікелей эфирге біз не дедік біз айттық мына билікті құлату керек 21 қаланың қай жеріне жиналуға орнын бәрін жазып бердік солай болды ғой содан кейін алты айдан кейін не болады деп тағы біраз программа жаздық алты айдан кейін ә, әділдік сайлау болады парламенттік сайлау мына билікті құлатып біздің жаңа президент деген он болмайды деп шықтық тек қана бір палата парламент болады деп оның бәрін түсіндірдік мен 5 жыл болды ғой соның бәрін түсіндіріп жүрмін енді өзіңіз білесіз қаңтар айында халық қалай шықты шал кет, содан кейін екінші ә, талаптары ә, парламентский республика деп шықты енді осы бес 6 жылдың арасында соны бәрін кім айтып жүр парламентский республика деген не ол шал кет деп шығып жатырмыз оның орнына не болады қандай ыыы үкімет болады билік болады деп соның бәрін түсіндіріп жатырмыз осы бес алты жылдың арасында едіенді ә, ж... енді, қараңыз қараңыз енді жиырмасыншы қарашада біз халықты шақырдық халық өзгеріс керек болғанда керек болса бізге қандай өз, өзгеріс Ө, болу керек соған сеніп Ө, қолдаса жиырмасыншы қарашада неге шыққан жоқ неге шыққан жоқ енді уақыт жоқ үкімет болады дедік программаныы бәрін шығардық кредиттерін де жаңа списание болады деп жаздық қаражат қайда бар екенін көрсеттік мына жаңағы біздің өзіңіз білесіз национальный резервте 90 миллиард доллар бар соның бәрін түсіндірік түсіндірдік енді халыққа өзгеріс болса, керек болса неге шыққан жоқ сол жағын ойлау керек халық қазір әлі ұйықтап жатыр біздің агитация жеткен жоқ деп оны айтуға болмайды мен жетті барлығы жетті сіз ойламайсыз ба сіз жаңағы ыыы өзіңіз ютубта инстаграмда тағы басқа жерлерде отырып халықтың түгелін диванға отырғыздыңыз халықтың көзін аштыңыз бірақд көтер алмай қойдық енді диваннан көтере алмайды көтер деп оны айтуға болмайды қараңыз оның алдында біраз митингтер болды мысалы 19 тоғызыншы жылда ыыы ә, президенттік сайлау болғанда өзіңіз көрдіңіз алты мың адамдарды жаңағы түрмеге бір екі аптаға жауып тастады алты мың тек қана олар ұстап алған адамдарды өзіңіз қазір видеоны қарасаңыз көресіз астанада yeah, шықты yeah. алматыда шықты біраз қалада шықты ғой оның алдында тыныш жүрген халық ол кімнің жұмысы ол жұмысты біз жасадық mm -hmm. содан кейін жарайды ыыы ә, мына биыл, бейл, биылғы бейл, қаңтар айында үш жүз төрт мың адам қалай шықты парламентский республик деп ол біздің жұмысымыз енді ә, біраз адамдар айтады ғой ол халық өзі шықты енді арасында неге өзі халық шыққан жоқ мысалы он алтыншы он бесінші жылды он төртінші жылды, жылды неге халық шыққан жоқ неге оның арасында бізге парламентский республика керек неге халық шыққан жоқ оны ойлау керек біраз жұмыс жасау керек Оз, біздің жаңаы үгіт насихат ә, жасап жүргеніміз халыққа енді ыыы енді жаңа не о түсінді халық иә соны бәрін түсініп қаңтар айында халық шықты мхм mm -hmm. біраз уақыттан бәрібір ыыы қазір жазып жатыр мына комментарий көріп жатырмын біз қорқып жүрміз дейді біз қорқып жүрміз дейді бәрібір шығады бәрібір шығады біз дайындап жатырмыз қазір халықты айтып жатырмыз ғой ыыы бірігу керек бірігу дегенде бізге өзіңіз айтып жығасыз көшбасшы деген бір көшбасшысы жаңағы республикада болмайды бізде ондай адамдар көп болу керек мыңдап сол үшін мен айтып жатырмын ғой ұяшық құру керек ы сенімді адамдар бір, бірігіп бес адам үш адам он адам, адам, адам болып бізге штабқа шығып бізбен бірге жұмыс жасау керек содан кейін бір бір күнде шық дегенде бәріміз бірігіп шыққанда өзіңіз көресіз арамызда мына жаңағы ыыы ә, көшбасшы дейсіз ғой оларда әр қалада аз болғанда бір мың болады бір мың алматыда бес мың астанада бес мыңда сондай көшбасшы болу керек біреу емес әр қалада сондай сонда адамдар болу керекенді Сонды... соны соны неге қолға алмасқа сіздің қолыңыздан келеді ғой қо, мысалға оппозиция бір бірін аяқтан тартып ә, тіспен ә, тамақтан жармасы бір бірімен қырылысқанда жандарыңыз жақсы көресіздер бар ғой иә оны назарбаевты ұмытып кетесіздер тоқаевты ұмытып бір, -бір бірлеріңізді мысалға өзіңіз қолға o, I'm алып айтқан сөзіңіз дұрыс емес алдымен түсіну керек оппозиция деген не ол сол жағын түсіну керек оппозиция деген соны айтып көріңізші содан кейін ол жағын комментарий беремін беремен оппозиция дегенде мен міндетті түрде жаңағы партия немесе саясаткерлерді айтып жүрген жоқпын оппозиция деп жаңағы мына жүйені жақтырмайтын көзқарасы басқалау ә... бір екі атын айтыңызшы позициясы бар азаматтар деп есептеймін ондайлар бізде елде көп міне сіз думан көп деп ол сөз емес бір бір атын бір атын айтыңызшы қазақстанда адам... саясаткерлерді айтасыз ба иә сол бір екі атмның атын айтңызшы содан кейін yeah, мен өз басым негізі бұрын бәріне сенгем осы ә, уақытта біріне сенбейтін бі, сен болдым айталық әкежан қажыгелдин болат әбілов жанболат мамай Әнде, жасарал қуанышәлин тұра тұрыңыз енді әкежан туралы айтайық өзіңіз жаңа интервьюодан алдыңыз алын ә, мен он минуттай оны тыңдап содан кейін өшіріп тастадым ыыы ә, келіп шынынд айтқанда сіз дұрыс сұрақ қойдыңыз мынаны халықта атқан кім ол айтып жатыр ғой Акижан. Ә... тоқаевқа кө сену керек оған уақыт беру керек ол тек қана қаңтар айынан кейін қолына мына ә, билікті алып алды оның арасында арасын... артында жаңаы назарбаев тұрған деп сондай сөздерді айтып жатыр ол жалған сөз өзіңіз білесіз сіз дұрыс сұрақты қойдыңыз мына халықты кім атқан бұйрық берген тоқаев содан кейін жаңағы июнь үй, айында референдум жасады оның осы ә, қаңтар айында ол не деді ешқандай конституция өзгеріс болмайды біз халықты тыңдаймыз деп сондай ә, сөздер айтты ғой видеода бар ғой мхм ә, содан кейін референдум болды біз халықпен келіс ә, енді халықтың ә, дауысын тыңдаймыз деп референдум жасады сентябрь айында не болды жоқ ол не ә, ә, сайлау басталды президенттік ә, әкежан uh -huh. не деп жатыр енді қолдау керек деп жатыр иә yeah, қолдау керек деп жатыр. ондай адамға сену керек қандай ол қандай оппозиция біздің жаңа қазақтар ыыы ә, саясат жағында білімі аз болып тұрды аз болғанын, мынау назарбаев жасаған ешкімге ы ә, жолын берген жоқ иә yeah? солай болды енді кіз, біздің қазақтар оны дұрыстап түсінбей жатыр әкежан uh -huh. қажы мынау билікке біраз жыл көмек беріп жатыр олармен бірге жұмыс жасап жатыр енді ғы. оның беті ашылды сіз жаңа интервью алдыңыз ғой қазақ тілінде тыңдасаңыз ол ашық айтып жатыр мынау тоқаевқа сену керек деп орыс тілінде тыңдағады орыс тілінде былай бұрылып жүреді иә оған сену керек бірақ сондай басқа сөздер айтып қояды түсінбейсің не оған сену керек тоқаевқа не сенбеу керек солай болып жатыр қазақ тілінде ол ашық айтты мына тоқаевка көмектесу керек ә, сену керек оған уақыт беру керек мынау ә, ыыы халықт атқан басқа проблема болғанда тек қана тоқаев жасаған жоқ қой деп сол айтты ғой көрдіңіз yeah, ба иә айтты енді сол енді қалай оппозиция дейсіз оны сондай адаммен қалай біз бірігеміз маған бұлай, біраз Әй, айтам, айтым, айтым. кезінде оппозициямын деген кезінде қатты үміт артқанмын дедім қазір сенбейсі иә енді халық ол жағын білмей жатыр ғой оған бұрындағыдай сеніп жатыр көрдіңіз ба иә енді мен комментарийді оқыдым төмен жағын, жағын жа, сіздің жаңа видеоңды халық қолдап жатыр ғой ой әкежан қажыгел дұрыс қазақстанға шақыру деп олай олар ә, ә, қалай комментарий жазуоы түсінбей жатыр қазақтар түсінбей жатыр ол ол жерде ол кісі бір ауыз сөзімен ұтып кетті анау ыыы ресейге қатысты қарсы соғысуымыз керек барлығын калашта ыы таратамын деген соған оны да оны да естідім ыыы енді өзіңіз ойлап көріңізші ол лондонда тұрады иә yeah. семейге келемдейді, дейді қару жарақ беремін дейді қай жерден yeah. қару жарақ береді былай ойлап көру керек қой қай жерден бір жаңа не семей жақта ыыы ә, біздің военный жаққа барып складтарын ә, сындырып қару жарақ береді ма ол не бэтмен ба иә <laughs> yeah, күлкілі айтқан сөзіне күлкілі содан біздің қазақтар оған ой соны ә, қолдап жатыр дұрыс аға дұрыс айттыңыз деп түсінбей жатыр ол дегенмен алдап жүр мұхтар аға келісесіз бе ол қалай айтса да халыққа бір ұшқын жетпей тұр кім болса да біреу келіп бізге мына жақта мына билікпен алыс үшін алдымызға тұрса қару берсе де қолымызға шоқпар берсе де тас берсе де біреу алдымызда тұрса екен деп тұр әкежаналлах ана жағында аллах бәрін қол ыыы біраз уақыт өткенде ыыы бәрібір сұрайды не істедің деп жауапқа тартады деп жатыр ғой біздің қазақтар содан кейін ыыы мысалы біреу қолына қару жарақ беру керек енді өздері олар инвалид емес қой ол қолдарында бірдеңке істейтін адамдар ғой енді дегенмен үміт үміт қой бір үміт сыйлағандай болды енді ал, ал... ол үміт емес ә, қазір вот сіз айтып жатырсыз неге өзгеріс болмай жатыр мен айтып жатырмын ғой халық ыыы ә, осы жиырмасыншы қарашада шығып бәріміз бірігіп шыққанда мына билікті құлататын едік полиция да бізге қосылатын еді ә, полиция өзіңіз білесіз халық көп болғанда халықтың ішіне кіріп кетеді қаңтарда солай болды ғой Ә, алматыда ә, ақтауда атырау қаласында солай болды ғой полиция өздері айтып жатыр халық көп болғанда біз қосыламыз енді сол жаң, сіздің интервью айтқанда халық не дейді ол әкежан бізге қару жарақ береді дейді ойламайды ол қайдан алды қарақты енді басқа басқа енді оппозиция адамы айтып енді екінші сол жағын акежан түсінікті тағы екінші адам маған айтып жатыр думан ы мұхтар негізі... оппозициямен қосылмай жатыр енді негізі, Айтай, негізі мұқтарага... Ө... мен сізді түсіндім сіз қазір енді мен тағы да бір екі үш адамның есімін атасам олар оппозиция емес олар ыыы жоқхдепайтқыңыз келіп тұр ғой мен ондай сөзді қаламаймын шынын айтсам оан мен мынаны сізден сіз жаңа не қызықсыз әкежанға Ө... келгенде оны өзіңіз түсініп жатырсыз интервью алып оны түсіндіңіз енді қаламай жатырмыз дейм оның арасында интервью алмағанда сіз не дейсіз мен дейді? бәрін түсіндім болат әбіловті де түсіндім ө, енді болат бәрін түсініп жатыр жоқ жоқ жасар ол басқа адам ы болат абиловты мысалы айтамыз болат абилов не деді осы 1 бірінші екінші ол не деді тайжан бәрі жиналып біз халықты шығарамыз митингке бәрін шақырамыз деп еді ғой енді қалай құрдық біз құрдық, құрдық, құрдық yeah. билік өзгермесе көшеге шығамыз деді yeah. көшеге шығамыз біздің талабымызды олай орындасын деп солай Айт. айтып еді ғой бәрі жиналып пресс конференция бос сөз болды иә yeah, бос сөз болды енді не дейсіз оппозиция дейсіз ба Солар мен бірге бірігіп жұмыс жаса дейсіз ба маған жоқ ә, мен болйжатыр қайталап айтамын кезінде оппозиция бар деп ыыы қатты сенгем бірақ кейіннен ыіы күмәнді болып қалдым бірақ дегенмен менде әлі үміт оты өшкен жоқ мен есептеймін мына халықтың алдына бір мықты саясаткер керек сізге енді шетелден к деп айта алмаймын мына кеіе алмай жатыр ғой сіз түрмеге сізелсе түрмегежабады қазақстанның ішінде ондай адам шықпайды осы ашық ыыы жұмыс істейтіндеген қазір кім болып жатыр тек қана жасырал қуанышәлин ол Ө, оппозиция партияны құрып жатырмын деп сондай үндеме шықты иә солай болып жатыр тек қана ол айтты ғой басқа болат айтқан жоқ мен оппозиция Ө, оппозиционный партия құрам деп оны айтқан жоқ халықты жинаған біз көрген жоқпыз енді қазір басқа партиялар бар жаңа республика дейді содан кейін байтақ Байта. партия ешкім білмейтін иә иә оны кім билік тіркейміз деп байтақ партияны тіркедім тіркеді енді республиканы тіркейміз деп сондай жұмыс жасап жатыр көріп жатырмыз. деп оқыдым бүгін иә оны ешкім ешкім жұмысын көрмейді да документтерін тапсырғанын ешкім көрген жоқ оны отказ берген жоқ мына билік -ғы. қайда ө, ол оппозиция кімді жасар қуанышалы айтқанда ол халықты жинап жатыр орг комитет Орг-комитет жинап инициативный группа астанаға сегіз рет барды одан басқа тағы кім бар адамдар осы қазақстанда жүрген оны мен оппозиция e, деп санаймын yeah. қуаныш жақсы қуанышәлинді деп санайсыз иә жанболат мамай бір емес бірнеше рет шықты таяқ жеді митингіге халықпен бірге шығып жүр не жүр ол таяқ жеген жоқ шынынды айтқанда ыыы ол ыыы он тоғызыншы жоқ қай жылда шығып еді октябрь айында ма мен партия құрам дегенде ол кезде мына билік назарбаевтың қолында болған біз білеміз ә, таза осы ы ә, қазір тығылып жүр ә, ғой ә, мына тоқаевтың арасында біз қазір де ол бәрібір тоқаевпен бірге ғой бірақ мамай ыыы ә, мына партия құрам дегенде оның арасында кім кірді ә, дуванов содан кейін ә, тағы біраз адамдар иә ол кезде өзіңіз білесіз ыыы ә, басқа ұйымдар болып еді ғойке тіркелнмеген ә, ыыы ә, көше например ө, не көше партиясы деген аты болып еді ғой біраз жігіттер кім дулат ағади олармен не болды ол митингке олар митингке де шақырған жоқ ә, кім ә, жылдығына барып еді ғой дулат ағадил сегіз адам жиналған екі жүз адамд yeah, uh... жауып тастады сол кезде сол кезде мамай барғандардың шық... кейбіріне экстремист бабын іліп жіберді иә yeah, бес жылға жауып тастады сол кезде мамай мен партия ашамын деп шығып еді не болды ол митингке шақырып жатыр оны бір рет те түрмеге жапқан жоқ бір рет болған yeah. үш, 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 үш күнге үш күнге болғанда содан кейін екі күннен кейін жаң қдаланды жоқ жоқ тұра тұрыңыз бір емес бірнеше рет отырып шықты, шок, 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 шықты. жоқ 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 тұра тұрыңыз соғыоны отырғызған жоқ отырғызған жоқ сол so, жиырмасыншы жылда шыққанда оны отырғызған жоқ арасында көше партиясын жабып мынау двк ны қудалап экстремист деп біраз ғы. адамдар мен митингке шығам деген сөзге жауып енді мамай не істеді ыыы митингке шығам деп видео шығарды оған ешкім тискен жоқ түрмеге отырған жоқ штраф салған жоқ оны бәрін интернетте бар ғой басқа ғы. Ә, адамдар болғанда оларды іштрафты салды түрмеге де отырғызды ә, мысалы мен түсіндіргенде ә, өзіңіз білесіз он жылда қалай болған ә, кім қосанов ә, қосанов мен иә yeah. президенттік сайлауына кандидат ә, болып барам дегенде мен не дедім? олар мен айттым ол назарбаевтың қуғышағы иә yeah. оның артына қарағанда ол шында позиция болған бәрібір мен ой иә кезінде кезінде бі, оның алдында ә, 18 он сегізінші жылда он жетінші жылда он жылда он жылда арасында оппозиция болды ол шын оппозиция болған бірақ оған қарамай мен айттым не дедім ол биліктің қуыршағы деп шықтым халық маған сенбей ол біздің қазақтар э, ә, сен жаңа конкуренция қарамайсың ыы ә, ұнамайды мына саған бәрі ұнамайды деп шықты ғой бір айдан кейін бәрі түсінді қалай ол қалай ол, болды мен қалай механизм білем. механизм ол өзіңіз білесіз мына кандидат боламын деген адамдар президенттің сайлауына ол бәрі мынау назарбаевтың ә, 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 қуыршағы не дегенсің ол өзіңіз білесіз ешкімді жібермейді еш ешкімге ешкімді сайлауға жібермейді енді қосанов мені жіберді дегенде ол түсінікті болды мына биліктің адамы деген енді малайға келгенде сондай жаңағы ә, сол, сол жол сондай енді басқаларды жауып жатыр аузын ашса анау ыыы ә, астанадағы бір жігіт жа, жалауды көтеріп мен митингке барам деген ә, айтқан сөзіне жауып тастаған мама не істеді митингке шақырып жатыр өзі келіп жатыр оны амон былай жауып тастап ол телевидение бәрін ә, қасына қойып ол айтып жатыр бәрін не, не, не менкетлин қалған кезде айтасыз ғой иә yeah. сол so, қанша рет болды енді басқаларды неге осы ыыы басқа жігіттерді неге кетлингге алған жоқ енді мұхтараб мен бұл бірдеңе істеп жүр ғой әйтеуір ел ішінде ел үшін анау ә, кім бар ғой ә, партиясы ертісбаев ол да істеп жатыр ол да айтып жатыр біз оппозиция деп кім ыыы ақжол партиясы бар анау жылайтын перуашев ол да айтып жатыр перуашевты айтасыз ба иә ол да Жоқ, үшін ә, жатыр, дейді. перуашев немесе жаңағы байтақ сайтақ аманат дегендердің түгел нұр отанның ыыы қолжаулығы майлығы білмеймін не білмейм. деп айтсақ солай деп айтсақ жарасады оларға оларды ә, партия ретінде ескеруге келмейді ә, мен осындай тікелей эфирге шығып бәрін түсіндіріп жатырмын біздің қазақ еліміз сауатты адамдар болсын деп енді қазір түсіндіріп жатырмын қосанов қосанов неге ә, биліктің қуыршағы деп қалай болғанын түсіндіріп жатырмын логиканы түсіндіріп жатырмын мамайды сонда түсіндіріп жатырмын сіз айтып жатырсыз сіз ыыы ә, акижан қажыгелдінге сендіңіз иә оның арасында ол оппозиция жүрген ол ыыы ә, сондай болған уақыт болған қазір неге қараңызшы билікке бейл жұмыс істеп жатыр мен түсіндіріп жатырмын енді мамай болғанда мамай кімнің кнб ның агенті мен мамайды жақсы танимын мамай менімен мен бірге жұмыс жасаған мен жай сөз айтпай жатырмын мен жасара қуанышты айтпай жатырмын ғой ә, ыы мына агент деп ол оппозицияда жұмыс істеп жатыр ол оппозициялық саясаткерлер түсіндіріп жатыр оның биографиясын қарасаңыздар соған бәрін тік айтқан сөздің бәрі келіп жатыр мамай билікке жұмыс істеп жатыр оны көбірек енді басқа адамдар жай айтыңыз қазақстанда жүргенде жақсы жарайды ә, мен түсіндім сізді ә, мұхтар қабылұлы сіз жасарал қуанышәлин ыыы ә, серікжан біләшұлы ыыы ә, мықты сіздер ғана оппозициясыз басқасын түгелі ыы ә, мәсімовтың назарбаевтың тоқаевтың адамы болсына дедік жақсы солай ақ болсын жоқ жоқ енді айтқан сөзіңіз дұрыс емес мысалға ержан қарап нсіз кезінде оны мықты жігіт деп жүрдіңіз қазір енді кімді кімді нашар жігіт деп жүрсіз ол қалай кімді кімді ержан тұрғынбай мен оны мықты жігіт деп мен сөзімді айт таба алмайсыз бір рет кезінде айтқан жоқым. бірге болдыңыздар ғой енді ержан тұрғынбай серікжан біләшұлы жасырал жоқ сіз бәріне бәрін бір не ә, қосып жібердіңіз ага. мен ержан тұрғынбайды ол ә, ә, дұрыс саясаткер деп айтқан жоқпын ол бір рет парижге ыы ә, семьясымен келген маған звондап кездесейік деген сонда бір рет тек қана бір рет кездескемін оның арасында өзі ыыы ә, мынау тікелей эфирге шығып репортаж беріп жатыр оған мен қарсылықта жасаған жоқпын ештеңке айтқан жоқпын жарайды айтса айта берсін мынау ә, критикаға үкіметті критика деп жатыр жарайды айта берсін деп соған біраз артынан қарап жүрдім мхм бірақ ә, осы қаңтар айында не болды қаңтар айынан кейін ол айтып жатыр соның бәрін жасаған путин көрдіңіз ба yeah. біз, біздің билік не дейді біздің билік былай айтып жатыр бол қазақ ел емес ол жа басқа адамдар кнбшниктар жүз мың екі жүз адамдарды шығарған ол бәрі өтірік енді мына тұрғынбай не деп жатыр мына біздің халықты шығарған ә, да, ресейдің фсбшник адамдар деп жаыр біздің халыққа сенбейтін адамдар Со, политиканы беткан, на, политиканы сол политиканы ары қарай итеріп жатқан мына биліктің политиканы итеріп жатқан сол тұрғынбай болғанда мен оған сенбейтін болдым оның арасында ыыы ә, біз ә, мен ыыы ә, серікжан белаш ыыы ә, ә, барлық мендігазиев жас ә, бойынша ержан тұрғынбай жиналып енді біз бір программаны жазып бірігіп деп біргеміз деп ойлап жүргенбіз алдымен программа жазады біргеміз дегенде бір жолымыз жолымыз бір жол жол емес па бірге емес деп соны ойластыру керек да, да? дұрыс па бәріміздің елегеніміз бір терінің пұшпағы деп бір енді иә иә сол кезде біз программа жазып отырғанда арамызда түсінік болды мен түсіндім мынау ыыы тұрғынбаймен бірге жүре алмаймыз ең mm -hmm. ең бірінші проблема ол айтып жатыр мынау митингке mm -hmm. шыққан жасаған бәрін ұйымдастырған фсбшниктер деп жатыр содан кейін арасында мен көрдім ғой ол тікелей эфирге шығып айтады мен ә, мынаы ә, билашпен біла, мұхтармен бірге де, біргеміз деп бі жүргенде сондай ә, жолымыз болмай қалды ә, қазақтар ә, қиындық болғанда ә, біздің тарих қара, қа, тарихымызға қара, қарасамызда ә, олар қазақтар жиналып бірігеді деп айтты ғой мынау кім мұхтар ол қазақ па қазақ емес деп шықты жасыра қуанышәлін ол ол түсініп жатыр ма ол қазақ емес деп шықты енді кімге серікжан белашқа тиісті оның арасында содан кейін ә, мен видеосын көрдім ғой ол айтып жатыр мына мұхтар аблязов фсб ның агенті ма агент емес деп мен оны білмеймін ы ә, прям дәлелд дәлел айта деді ғой ол бірақ сондай сұрақ қойымы менің қақым бар деп солай айтты ғой айтты айтты айт, иә иә yeah, оны естідік оны неге жасады оны неге жасады ол биліктің жұмысы билік не істеп жатыр ана мұхтар аблязов Назарбаевтың бірге ыыы сондай ойын ойнап жатыр деп оның алдында сіз айттыңыз ғой мына эфир басталғанда Қайда ойын мені бизнесті алып тастады алп, иә ұрлап алды түрмеде бес жылдай отырдым содан кейін мені әйеліммен кішкентай қызымды ұрлап алды сондай иә ә. сондай ойын ыыы ә, айтатын адамдар ойнап көрсін ойнап көрсін көрейік қалай болады енді ә, біз жаңағы өзіміз қазақ бір түрлі қызықтау халықпыз ғой егерде ә, баланың жақсы қылығын көріп жататын болсақ менің балам менің балам біздің ыыы ә, атамыздың баласы деп сөйтіп айтамыз егер бір қылығы ұнамай қалса ой нағашыларын тартып кеткен дейміз сөйтіп жақтырмаған саясаткерлеріміздің түгелі қазақ емес дейміз тіпті назарбаев пен тоқаевтың өзінде кейінгі күндері қалмақ пен жоңғар деп жазып жүр ғой енді ә, Ө, Ө, сіз жаңа ә, екінші жағынан бізді бәрімізге і ә, бір жерге қостыңыз мен сізге түсіндірдім ә, ы қалай болғанын серікжан билашты айтсақ біз оны ыыы ә, шақырдық та оның арасында өзіңіз көрген шығарсыз ыыы барлық мендегазиевпен бірге тікелей эфирге шығып біз ыыы ә, сережан белашқа үнде жасағанбыз ыыы болса ә, бізге қосылып бізбен бірге жұмыс істесе деп істе деп шақырғанбыз оның арасында ыыы ә, белаш бізге ә, жауап берді жауабы былай болды ә, мен біреудің қолтығының астында жүрмеймін бірінші екінші мен ыыы ә, қазір партия құрып жатырмын халықтан сондай рұқсат сұрауым керек деп айтып жүрген ыыы қысқаша айтқанда біздің біздің есігіміз ашық бізге қосыламын десеңіз десе, ә, десе бізбен бірге жұмыс жасаймын десе оны ә, қарсаламыз, қарсы аламыз бірге жұмыс жасаймыз біздің арамызда мынау бастық біреудің қолтығы бар соның қолтығына тығыламыз деп ондай сөз айтуға болмайды біз бәріміз теңбіз бәріміз бірге жұмыс жасап жүрміз біздііз і иә біздің, біздің, ә, біз, ә, біздің ойымыз мына билікті құлатып ә, демократиялық республика құрамыз деп сол ойын бойынша ойын, жұмыс жасап жүрміз жақсы енді ә, мұхтар аға мен жаңағы сұрайын деп отырғаным мынау жақсы ержан тұрғынбай басында қосылмақ болды артынан былай болды серікжан біляшта туралы да айттыңыз жәкең туралы да айттыңыз қуанышәлин туралы енді менде мынандай де бір сұрақ туындайды сізге қатысты осы менің арнама бір емес бірнеше адам сұхбат берді арасында әңгіме арасында сіз туралы айтып қалады ыыы кезінде қазақстанды тонады банкті бтны айтып отырмыз Оның кейін ресей украина грузия барлығын айтады Үм. олардың барлығы жаңағы сұхбат берген азаматтардың түгелі кезінде сіздің қасыңызда бірге жүрген серіктеріңіздің бірі нбіреің so, тетеріңіздің бәрі сізді мақтайды сосын so, кетіп so қалғаннан кейін барлығы неге даттайды ыыы ә, ә, думан ә, ду, ә, сол кіммен менімен бірге жұмыс жасағанын айтыңызшы сол солай айтқаны оны естіген жоқпын Сол so, біреуін айтыңызшы yes, біреуін қазір мен сізге айтайын бота ма есімі жанна бота ма осы жанна бота иә жанна бота жоқ жанна бота ол банкке ешқандай қатысы жоқ сіз айт, оның алдында айттыңыз ғой сізбен бірге жұмыс істеген ыы банк туралы айттыңыз жанна бір, мен біреміз, бір емес бірнеше адамды айтаалам жанна бот он сегізінші жылда он сегізінші жылда, жылда бізге қосылды он сегізінші жылда ол банк болғанда ол екі мың тоғызыншы жылда енді сіздің ыыы ә, айтқан сөзіе сөзіңізге мен ә, ыыы қайтарып жатырмын сіз айттыңыз ғой сізбен бірге осы банк туралы айтып жатыр соны ұрладың деп айтып жатыр жанна бот ол туралы ештеңке айта алмайды ол он сегізінші мен ол кезде екі мың сегізінші жылда тоғызыншы жылда бірге жұмыс істеген жоқ банкты банкте де басқа адамдар айтыңызшы ол жоқ ондай адамдар жақсалі мәсімов туралы айтты кім айтты мәсімов жанна бота айтты Мұқтар мұхтар әбіләзов пен мәсімов кәрім мәсімов екеуі жақсы дос мұхтар әбіләзов митинг ұйымдастырған болады кәрім мәсімов ұлттық қауіпсіздік комитетінің бюджетіне ііі жаңағы қазынадан миллиардтарды бөліп алады сосын екеуі ақшаны қақ бөліп алады иә сонда мен ыыы қазақстаннан анау кәрім мәсімов мен біраз репортажым бар ғой ол кім екенін айтып ол ұры назарбаевтың көмекшісі солай айтып жүргеннің арасында маған сол үшін мына кім кәрім мәсимо бір миллиард доллар береді ма енді бір миллиард доллар берсе менің сұрағым ол мен... туралы емес ә, мәсімов туралы емес жанна бота туралы емес менің сұрағым ә, кезінде сіздің қасыңыздағы жүрген жігіттердің қыздардың барлығы сізді мақтайды да сіздің қасыңыздан кеткеннен кейін неге даттап шыға келеді деймін қалай ойлайсыз ол мен сізден сұрап жатырмын ғой сол адамды бір адамды айтыңызшы менің қасымда жүрген кетіп мені жамандаған ондай адамды таба алмайсыз бір адам бар бірақ ыыы ә, еркін ә, еркін дегенді біраз ыыы ә, кім ержан тачивтің ә, ә, ыыы інісі ол оппозиция болған жоқ мен қолымда жүрген жарайды он ә, жеті жаста маған келіп ыыы ә, ә, астана холдинг деген компания маған жұмысқа ә, ә, келген ыыы ә, ержан ташев менен сұраған көмек ә, менің ініме көмектесші деп оның қасында мен шынымды айтқанда жұмыс мен бірге істеген оны ә, москваға ә, апарып ә, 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 не сабағына не оқитын жеріне оның ақшасын төлеп мен берген ыы содан кейін оған сол москвадан келгенде менімен бірге жұмыс істеген оны үйреткен Сонда адамдар бар иәыы біраз бизнес ұрлап кетіп мына кнбшниктер бізге жұмыс қазір бірге жұмыс жасап жүр алдымен кіммен жұмыс жасаған Карим мәсимовпен артынан Карим масимов бәрі Ө, кім мұхтар аблязов ыыы заказ жасады ғой кімге ержан тачика деп сондай ыыы іс қозғады ғой ол оны айтуға болады бірақ ол оппозиция болған жоқ Ө. Ө, мен алматыда сосын астанада сосын жаңа өзенде біраз белсенділерді танимын ол кісілердің айтуынша мысалға аты жөндерін айтпай ақ енді айтпай бұйырмаңыз бізге әбілязов митингіге шығыңдар шығыңдар деп шығарады біз шыққаннан кейін бізді ұстайды да апарып қамайды айыппұлды салады әблязов төлемей біз далада қаламыз дейді иә yeah, біз алдымен оны түсінуіміз керек иә митинг болғанда ол митингке тығылып митингке шақырмайсың иә қай жерде митинг болады деп біз uh халықты -huh. өңкей шақырып жатырмыз қай қалада содан uh -huh. кейін орнын айтып уақытын айтып не істеуіміз керек ячейка құрыңыздар деп сондай үндей жасап жүрміз ашық жасаймыз ашық жұмысты сіз қай жерде көрдіңіз мысалы европа болса америка болса митингке шақырғанда бәрі өздері білмей тығылып ай жерге барады деп қай жерде естідіңіз ондай болмайды иә митинг қай жерде болатын, белгілі болу керек сағат қаншада белгілі болу керек не қандай темасы бар ыыы ә... соның бәрін айтпасаң халық келмейді сонымен митинг ашық болады мәселе бұнда емес мәселе халық ә, мына митингке аз болып жиналғанда оларды шынд айтқанда полиция ұстап ә, не полицейский участкке апарып протокол жазып штраф салады ол жағы дұрыс бірақ мен митингке шақырғанда мына өзгеріс маған тек қана маған керек па олар ө, ой, ойлар қызық екен мұхтар аблязов бәрін митингке шақырып енді қалтасына ақшасын шығарып ә, енді өзгеріс тек қана мұхтар аблязовқа керек деп солай ойлап жүр ма яғни бізге, айтпан, бізге, масша, шақырдым, шақырдым олар келді бірақ енді маған міндетсінбесін дейсіз ғой ақшаны төле деп өзі үшін шықты yeah, дейіз ғой үшін бәрі өзі үшін шығу керек мен үшін емес мен жаңа yes, өзінің бизнесі жоғалтып алып өзіңіз білесіз қанша менде ыыы ә, байлық болды бәрін иә yeah. мына ә, билік тартып алды назарбаев мен ешкімге hmm. айтпай жүрмін ғой сендер маған көмектеспедіңдер мен шықтым ол өзім, өзім Өзім мхм иә yeah, өзім жауап берем. О, енді. Қызық енді. Ә, жақсы мен сізді түсіндім енді да ақыры бизнеске ә, келді келдік қой сіз ыыы ә, әңгіме басынан басталсын ыыы ә, қудаландыңыздар кезінде ә, ғалымжан жақиянов отырып шықты сіз отырып шықтыңыз ыыы ә, ғаликең ә, отырды ал сіз назарбаевпен келісімге келдік деймін бе кешірім сұрадыңыз деймін ба білмеймін қалай дұрыстап айтарымды енді өзіңіз де біліп отырсыз мен не айтқаым иә думан мен Назарбаевпен бар... yeah. келістіңіз ба ол жағын мен бәрін түсіндірге оның ыыы қанша жыл болды ыыы ә... екі мың тоғызыншы жылдан бастап мен лондонға келіп қалай болған бәрін түсіндіріп жазып видео шығып шығарып к плюстын оның арасында да оның бәрін көп түсіндіргем енді ә... енді мен сізге былай түсіндірейін қазір мен бәрін түсіндірейінұхтбір әңгімені айтасыз мына жақтан ұлттық қауіпсіздік комитеті немесе ақорда өзінің версиясын шығарады сіздің сөзіңізді бірден ә... былайша айтқанда айтыс болып кетті домбырасыз ол ә... Ө... өл... кішкене ә... адам ойлайтын адам оның бәрін түсінеді қауіпсіздік комитетті айтсақ олар мені қараласа халық қалай ойлауы керек мынау ыыы ә, қауіпсіздік комитет назарбаевтың комитеті соған көмектесетін оларға сенуге болмайды дейді олар сенбейді ғой назарбаевқа олай болса неге олар айтқан сөздеріне сенеді ол кімді мынау қауіпсіздік комитет, кімді қудалап жатыр мұхтар аблязовты басқа адамды емес мені қудалап жатыр Mm -hmm. мен он жыл болды жаңа шекарада басқа қалаларда басқа жер мемлекеттерде басқа жерде жүрмін менің артында mm -hmm. қоймай қудалап жатыр олар неге mm -hmm. қауіпсіздік комитетке сенеді деп ойлайсыз оларда қауіпсіздік комитетке сенсе олар назарбаевқа сену керек оларға Йок, мәселі, сен... бұ жерде, қалықтың шенген, демес. Ә, мәселе бұл жерде халықтың сенген сенбегенінде емес мәселе олар әйтеуір бірдеңе деп жатады оларға сенуден баяғыда қалғанбыз әні сіз әлгі кешкі тоғызда эфирге кеш шыққан кезде бүкіл қазақстанды интернеттен айырып тастайтын болды ғой енді содан бастап әблязовке сенетін шығарды өйткені мемлекет сағат тоғызда әблязовтің тікелей эфир кезінде интернетті ажыратады деп қазірдегі интернетті бізде нашарлап кетті оны да сізден көреміз сіз сөйлейтіндіктен мына тоқаев yeah. айтқан сөздеріміз дәлел болу керек ә, сіз мен туралы айттыңыз ә, оның алдында маған алты жыл берді оны толық отырмай шығып кеттіңіз ә, қандай кел... назарбаевпен қандай келісім болды деген оны қазір түсіндіріп беремін орыс тілінде көп эфирде шығып бәрін түсіндіріп бергенмін енді ғалымжанда айтқанда ол толық отырған жоқ ә, ол да ә, 2006 жылда шыққан ө, оған жет жыл берген. 2002 жылды ө, сұрогы жет жыл болған. Ол, толық отырса 2009 жылда шығатын еді. Ол ө, Қантар айында ө, Павлодаржақтан келіп ө, видеосылақ қалып оны қарсалды ғой, бақзалды. 2006 жылда. 4-ті отырды болып. 4 дегенде жаңында колония поселение болды оның алдында yeah. мұрында екі жылдай ма екі жылдай жақында екі жылды содай сондай біраз отырды содан колония поселение колония поселение деген ол түрме емес ә, басқа үйдерде тұрады ыыы ә, ары қарай жүре береді былай контроль бар ғой бірақ колония ә, поселение ол түрме емес енді yeah. дегенмен иә енді ә, мен ә, орыс ә, тілінде ә, көп ә, интервью берген мен түрмеде отырып ә, оның алдында екі үш күн бұрын да бәрін түсіндіргем назарбаевпен былай мен өзім былай ойлағанмын ә, түрмеге отырам дегенде бір жыл отыратын деп солай ойлағанмын содан кейін ор, арасында не мен өзім шығам қашып түрмеден не мынау билік халық оны ыыы ә, халық маған көмектесіп түрмеден шығарады деп солай ойлағанбыз мен де ғалымжан жарды. сонда бір жылдың арасында осы бес айдан кейін мен түрмеден қашамын деп ойлап жүрген қоштау зонасында осы екі үш бұрын иә иәо он он жылда түрмеден шығып посттар жазған қалай дайындалған қалай түрмеден қашамын деп басқа паспорт жасаған айел әйел бетін жасап әйел ыіы басқа атын қойған парик киіп сондай паспорт жасаған маған көмектескен маған біраз адамдар содан кейін біз ы көкшедау түрмеден қашып омскке барып содан самолетпен Калининград, калининградқа польшаға барамын деп сол жерден мына қазіргі жұмыс жасайтын жерге істеп сонда жұмыс жасаймын деп ойлап жүргенмін содан кейін менде жиырма жетінші ыыы желтоқсан айында 2002 жылдан сол түрмеден мынау жаңағы спецназ ұрлап алып державинкаға апарған мм көріп қызыл зона болған мен түсіндім енді ыыы ә, халық көмектеседі митингке шығады деп ондай ойым болмады енді мына шығу керек деп мына назарбаевке келісімге келдім жарайды ә, мен ә, оппозиция жұмысы жасамаймын бизнеспен тек қана бизнеспен айналысамын деген ол ыыы ә, келіскенде қалай болды Да, кнб ның ыыыы ә, басшысы келді дудбаев ол маған айтқан сенің бизнесіңі бәрін қайтарамыз сен тек қана оппозицияға кірме жарайды дедім бірақ өзім былай ойлағанмын келіп ә, түрмеден шыққанда москваға кетіп сол жерден қайтадан оппозиция жұмысты бастаймын деген mm -hmm. солай болды ғой мен түрмеден шыққанда ешқандай маған бизнес қайтарып берген жоқ мен бір айдай сол қазақстанда жүріп москваға кеттім москвада ә, біз жаңағы партия дібікан ә, ә, 2004 жыл жылда май айында назарбаев ә, оны біз қысып итеріп митингке халықты шығарып оны ыыыма ә, май айында ол твк партиясын тіркелген қараңыз қазір интернетте ғой ол менің жұмысым біраз адамдарды да москва мен өзім москвада отырдым ыыы ә, жаңағы компартиясын ыы ә, білесіз ғой қазіргі компартия болған ыы абдилин келіп содан кейін ыыы тоқтасынов иә серік болсын абділов тоқтасынов ол олар лартөленқт төлен тоқтасынов олар бізге маған келіп москауға бірге жұмыс жасағамыз. содан кейін двк партияны тіркелген парламенттік сайлауға барған бірге бірігіп мына коммунистік партия бірігіп ғалымжан түрмеде отырған мен сол ыы күшмұда отырғанда кнвшниктермен келісіп зонасына барған. зонасына барып февраль айында ма жоқ декабрь ма екі мың қазір айтамын үшінші жылда мхм ға. ғалымжан сұрап көріңіз мен сол жерге барып оған айтқам, мен москвада боламын мына ә, двк партиясын ұйымдастырамын сен де мыналармен келіс шығып москваға келіп бірге жұмыс істейміз деп солай сондай бізге солай біз арамызда сөз болған сондай сонымен бәрін соны жасағанмен біря бас тартты ма сонда жоқ ол бас жоқ ол түрмеде отырды ғой ә, солай ә, келіскенбіз солай болады деп содан кейін 2004 жылда көп митинг болды ғой алматыда семейде таразда шымкентте жакияновты ә, босатсын деп халықты шығардық қой митингке сонымен ғалымжан ә, иә толық толық жеті жыл отырған жоқ ол содан кейін колонияға поселение жіберген біз оны мына митингке халықты шығарғанда ана билік ә, колония поселение жіберген әйтпесе оны шығарады ма кім ә, арон атабек сияқты отыратын еді алдымен жеті жыл соны содан кейін үстіне үш, тағы біраз қосып солай болатын еді Сонда бірақ жұмыс... біз ғалымжан жақияновтың келісімге келіпті дегенін естігенз жоқпыз ол туралы ақпарат болған жоқ қой ә, оның арасында ол да біраз переговор болған ол басқа жолмен барам деген ол мен қазір оны айтатын жаңаы оған уақыт бекер кетеді ә, оны орыс тілінде мен біраз жазғам бірақ тол қалай болған не болған жазған жоқпын не дегенсез жаңағы ғалымжан екі жылды айтты ғой мен Ә, саясаттан кетем деп и жарайды енді оны енді халық өзі кетемдесе, десе оның артына не тас ба ол шаршады иә халыққа сенбей қалды ол бізбен бірге Yağne... болған мұхтар қабылұлы мен сізді дұрыс түсіндім ба сіз иә yeah, ол кезде билікпен келісім болды мен кешірім сұраған жоқпын дегенмен ыыы ә, түрмеден босап шықтым ә, бизнесімді қайтарып бермей олар мені лақтырып кетті дегенмен мен босап шықтым артынан мәскеуге барып оппозицияның жұмысын жалғастырдым солай дегіңіз келіп тұр ғой жоқ кешірім сұрағанде олайда айтуға болмайды осы жаңа қазіргі қараңыз қарасаңыз ол апрель айында 2012 жылда шықты оның арасында ғы. еш қайда шыққан жоқ неге шыққан жоқ Ө, олар маған компромат деп бұлай былай болды ғой пасмаков деген жаңағы комитеттің ә, исп куистің комитет председатель маған келіп жүрген енді назарбаевқа кешірім деп қағаз жазшы деп маған сондай ә, сұрап жүрген мен ой сен қойшы олай болмайды мен былай жазғам қағазым оқысаңыз ә, менде ә, үш балам бар ә, мен министр болып Қазастанға қазақстанға көп жұмыс жасағам. сол үшін мені ыыы ә, жаңағы болып шығарыңыз деп сондай қағаз жазған ешқандай кешірім сұраған жоқпын мына екінші жағынан видео содан кейін былай болды олар назарбаевқа барып айтады маған посмаков ыыы ә, На, у мне жауабын бермей жатыр ыыы екеуміз бір видео жазып көрейікші м жарайды жазып көрейік сонда мен видеоны қойып біраз сөз айтқанмын ол айтады мен саған басқа айтатын сөз жазып бердім дейді сен былай айтшы қалай болатынын көрейік дейді ғы? солай болды оған күліп айттым петр ондай болмайды бәрібір мен назарбаевты білемін ғой ол мағ ол мені жақсы біледі бәрі мені сындырамайтын ол біледі ыыы ә, жарайды жарайды сен айтып көрші деп солай маған ә, видеоға жазып ыыы ә, көремін дейдіжаа қарайық содан кейін бес алты басқа видео жазғам мынандай мынандай басқа содан кейін назарбаевқа мынандай сөз айтты мынандай сөз соның бәрін ә, енді клейдп тастап соны шығарып көрдіңіз ба ол басқаша болған мен күліп айт не баспаковка айтып жатырмын е мынадай болмайды қарашы қалай болып жатыр екеуміз қарап видео қарап күліп отырмыз соны бәрін қалтырып содан кейін 2012 жылда жаңағы монтаж жасаған м мен керекті жерлерін жинапалыр иә мен оны қорықпай жүрдім сол кезде былай болатын еді шығарса мен түрмеде отырмын мысалы сендер сізді бандит ұстап алса Ә, қасыңызда семьяңыз бар бандиттер айтады сен жаңа айт мен жаманмын мынандаймын мен ұрладым деп иә айта саласың мынау қасыңдағы семьяңды құтқарсын өзің шығасың содан кейін бәрі түсінікті болады мына бандиттер бандитпен бірге сондай видео шыққанда бәрі сенетін болады ай оны мына мұхтар аблязов неге түрмеге отырғызып қойды олар айтып жатыр ғой мұхтар аблязов министр болғанда ақшаны ұрлады деп солай айтты ғой соның арасында мынадай видео шыққанда түсінікті болатын еді тек оның ә, мәселе ақша емес мәселе ә, политика мен политикамен айналыспаймын деп иә содан кейін шыққанда мен соған қуанып жүрдім жарайды шықсын деп содан кейін бәрі түсінетін болды көрдіңдер ма ыыы ә, мәселеша ақшада емес, yeah. ақша емес? Yeah. сіз шықтыңыз бәрібір саясатпен айналыстыңыз иә содан кейін жарайды ә, кешірім сұрады дейді мысалы екінші үшіні екінші екі мың үшінші жылда мен шықтым ғай айында кім айдады мұхтар аблязов екі мың төртінші жылда бесінші жылда алтыншы жетінші әрі қарай жылдарда мына билікпен жұмыс жасады деп ешкім айта алмайды содан кейін шығып түрмеден мен тек қана саясатпен айналысып ақша қаржы беріп оппозиция партия құрып газеттер республика взгляд ә, сөз сондай газеттерді шығардым содан кейін оппозициялық канал к плюс шығардым кім қазақтар бір адам тапсыншы айт, айтсын мұхтар аблязов кешірім сұрап тығылып назарбаевтың ақшаны жымқырып жүрді де ондай адам жоқ ә, тек қана өзім айтқан сөзімге дәлелдеп жатыр қандай мен сөз айтып жатырмын назарбаевты алдап кеттім да екі жылда түрмеден шығып қайттан оппозицияға жұмыс жасап жүрдім сол кезден жолдан бір рет те бұрған жоқпын көрдіңіз ба Мен, соны соны соған риза деп назарбаев жыланның аяғын көрген қу адам еді бәрін алдап қатыратын 19 миллион халықты да алдап қатыратын сізге қалай алданып қалды енді енді ол ә, солай болатын бәрібір ыыы ә, білген ғой бірақ ол ары қарай жұмыс жасады ғой оны қайтадан мұхтарды шақырып оған бірге банкке осы банкпен бірге жұмыс жасайды оны бірақ компромат ұстап оны қорқытып семьясын жаңағы не заложник болды, болды деп ыыы ә, соны бірге жұмыс істеткіземін деп солай ойлады ғой ол назарбаев енді ә, мұхтар қабылұлы <coughs> сіз түрмеден шыққан кезде оның алдында ілініп салынып жүрген бірнеше банктер болды тұран банкі деген болды әлемде банкі деген болды сосын екеуі бір, бірігіп банк тұран әлем болды одан ә, бұта болды сіз келгенде болды ма ыыы ә, сол акционерлік қоғамның басшысы ретінде сізді ә, сайлады ы ә, ә, сөз жоқ ә, сіз басқарып тұрғанда бұта банкі халықаралық деңгейге шықты ә, толыққанды үшінші деңгейлі банк болып жаңағы мәскеуде филиалын ашты грузияда ашты украинада ашты халықаралық деңгейге шықты бірақ артынан сол бта банкті сіз 20 миллиард доллар деді ғой деймін тонап кетті деді сол қалай ыыы ә, бұл банкты банк турәлем, туран әлем дейді ыыы ә, бір мың жылда март айында тоқсан иә сегізінші жылда мен аукционда 72 миллионға сатып алған банк туран әлем алпыс пайызы сіздікі болды жоқ жүз пайызы жүз пайыз иә аукционда сатып алғанда жүз пайызы менікі болған менікі болғанда менді қасымда біраз жігіттер болды ғой менімен бірге жұмыс істеп жүрген ержан ыы ә, тағы нұрлан смағұлов дейміз тағы біраз біраз адамдар жаңағы болған қаншаға сатып алдыңыз құпия болмаса ә, ашық болды ашық жетпіс екі миллион долларға аукционда болған жетпіс бір миллион казкоммерцбанк берген казкоммерцбанк болғанда ол банктің ішінде тимур Күлібаев, назарбаевтың банкі болған арасында аз болғанда 30% процент солар, солардың қолында болған мен оларды озып тоқтаңыз ауысу... сонда ө, кешірім өтінемін мұхтар қабылұлы мен дұрыс түсінбей жатырмын сіз сол кезде бұта банкті сатып алдыңыз бірақ өзіңізде ақша болған жоқ ол бтбақарызға бір басқа банкті сатып алдыңыз ба жоқ жоқ ол кезде бта ы банк тұран әлем деп аукционға шығарған мына біздің конкурентіміз біздің конкурентіміз банк болған иә аукцион болғанда бізбен бірге біз олар біз жетпіс миллион доллар дегенде олар жетпіс бір миллион деген содан кейін біз жетпіс екі дегенде олар жеңіліп кетті олар жеңіліп кетті сол аукционда біз жеңдік жаңағы консорциум казахстанский инвесторы деп біз атын сондай атты шығардық біз жеңетін ешкім сенген жоқ оның алдында премьер министр mm -hmm. балғимбаев мені шақырып сен аукционға қатыспа дейді мен жоқ дедім Ол мен ол кезде кигокты басқарып жүргенмін кигок дегенд да, ә, энергия систем қазіргі кигок білінді ғой иә электрнерг иә yeah, ол мені шақырып енді сен менің бұйрығымды ә, бұйрым, бұйры ә, не мен саған сондай бұйрық беремін деген балғымбаев мен оған айттым ыыы ә, өтініш деген шығар жоқ ә, бұйрық деді Менмен мен бірге ыыы ә, маған қарсы болсам қарсы болсам мен сенің жауың боламын деді ғой балғымбаев онсол кезіндегі вице премьер артынан қазұнайгз ол премьер министр болған. премьер министр болған ол өз сөзін айтқан жоқ ол назарбаевтың сөзін айтқан соны итеріп ә, назарбаев оны айтқан сен ана мұхтарды қорқыт үркіт содан кейін мені назарбаев шақырды ә, назарбаев айтады сен жаңағы не аукционға қатысасың ба иә қатысамын дейді ақшаң бар ма иә ақшаны жинап алдым бірақ аукционда жетпіс екі миллион ешкім оған сенген жоқ та білген жоқ біз ә, біраз банктерден жинап достарымыздан біраз ақшаны жинап біз қырық миллион ақшаны тауыпқанбыз тапқанбыз сонда аукционға шығам деп ә, біз жігіттерді жинап бәріміз бірігіп сондай консорциум ы ә, ұйымдастырдық консорциум болғанда басқа жігіттер бізге ақшасын қосып банк центр кредит деп менің достарым бәріміз біраз ақшаны қосқан бізге көмек береміз деп енді сіздің өзіңіздің қалтаңыздан шығарған ақшаңыз қанша болды бізде ол, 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 ол кезде білмеймін да көп болғанда 20 миллион доллар болған шығар қазір есімде жоқ көп ғанша... басқа... бай болған екенсіз енді бизнеспен қанша жыл айналыстым ғой оның арасында ы бизнесім көп болды ғой басқа банктарды болды ыыы астана моторс дейсіз тағы біраз ұйымдар болды ғой көп болды ғой менде бизнес Қе? мен министр да, министр болып келгенде артында бизнес көп болған халық былай ойлайды анау ыыы коррупция дейді оны не ғыламын мен коррупция болғанда министр болып артында бизнес болғанда мен қалтамнан ақшаны шығарып адамдарға өзім жаңағы министерствоа жұмыс істейтінде адамдарға өзім төлеп жүрген тек қана ұрламаңдар тек қана ұрламаңдар содан кейін былай атымыз шығады жаман атымыз шығады өзім қалтамнан ақшаны соларға беріп жүргем. ұрламасын деп өзіңіз білесіз ғой бюджет дегенде біздің секретар-секретар болғанда жеті мың теңге алған жеті мың ә, министрдің айлығы ғым. мен мысалы министр болған, жиырма үш мың теңге жиырма теңге ол кезде екі доллар мен назарбаев келіп айтқам мынау ақшамен қалай халықты ұстайсыз ол дұрыс емес и қазір енді ә, көтерді көтер ғой сонымен ол мен, ә, мен, мен кезім ол ә, мен министр болып жүргенде соны істеген сондай сонда жағдай болған енді ол сонда сол банк туранды әен біз сатып алғанбыз біз сатып алғанбыз енді сіз айтып жатыр 20 миллион 10 миллиард, миллиард доллар дейді ең бәрі кредиттің бәрін санғанда біздің банктың 15 миллиард болған 15 миллиард болғанда біз оны қазақстанның ішінде тараттық қой халыққа қалай мен ол ұрлаймын енді ә... сонда сіздің айтпаңыз банктің жалпы активі 15 миллиард доллар болды мен 20 миллиардты қалай ұрлаймын дейсіз ба иә yeah, содан кейін жаңа неде ресейде шығарды ғой нтв каналында мұхтар аблязов жүз миллиард доллар ұрлап кетті деп сондай видео шығарды ғойхаысол ә... ә... үшінде... кезде мына грузиндер айтып жатты батумиді бір керемет ғимараттар салып аблязов бәрімізді лақтырып кетті деп ол кезде ыыы москвадағылар да айтып жатты үлкен москва сити москва ситиге осы әбілязов мосваұсы бастады да тастап кетті деп иәқатысыңызмрғ yeah, москва, москва ситиде мен де қатысым болған ол бәріне белгілі ә, сбербанк ресей, ресей ә, российский сбербанк де содан yeah. кредит алған ыыы ә, mm -hmm. ә, біраз кредиті ыыы ә, қазақстанның банк кредиті болған оған ә, біз төлеп жүрдік қой жай ол проект болған яуны ашық айтқан ә, көрсеткен. Ұғы. Сонда былай болды. А ә, Ресейдің Сбербанки сол ә, 3 300, 300 метрдік дік ғимарат болған. Үлкен 300 м-дік 75 этаж. Соны залогқа салғанда оның Сбербанк ә, бізге 500 млрд миллион, миллион доллар кредиті болған. Соны Ұғы. бермей мына ғимаратты өздеріне тартып алған ұрлап кетті соны ұрлады кім ұрлады десең сол ресейдің сбербанк ұрлап кетті маған жаңа кредитін бермей оны мына ә, ғимаратты толық сал, ә, салдыра салдырмай қалдық қой сала алмай қалдық қой кредитін бермей содан кейін залогтан тартып алды м mm -hmm. көрдіңіз ба яғни yeah, жоқ қой бір адам жоқ қой қазақстанда қазір біраз нұрботтай болмаса кнбшниктер болмаса бір адам да жоқ қой бір адам міне міне яғни мәскеузи айланып тұр назарбаев бар тағы таяқ ма сонда назарбаев путинмен келісіп сол бизнесімн бәрін тартып алды менің банкымды тартып алды басқа бизнестердің бәрін тартып алды ал батумиге қатысыңыз болды ма батумидегі курорттық құрылыста батуми біз ештеңкені салған жоқпыз біз ә, біраз мекемелер болды ғой оларға кредит бердік ә, кредит бергенде олар бәрін іы ә, кредитті төлеп жүрді ғой батуми біз ештеңкені салған жоқпыз мен Құлті. мен болған кезде онда ештеңе салған жоқ ол кезде жай ә... банкир ретінде несие бердіңіз иә несие бердік иә дұрыс дұрыс айтасыз Қа, оны қайтара алдыңыз ба оны да тартып алды ма олар былай болды ғой менің банкім жұмыс істеп жүргенде ыыы ә... несие алған компаниялар бәрін олар төлеп жүрді содан кейін менің банкім тартып алғанда олар айтты ғой аналар кредитті қайтара алмай жүр мұхтар ұрлап кетті деп сондай ыыы үндеу шығарды алдап иә сол ыыы ғимараттарды өздерінің қолдарына алып алған кредиттеріні жаңағы банкке төлемей бәрін алып алған залогта тұрды ғой бәрін алып алған өздеріне тимур қулебаев анау кім күйеу баласы ыыы ракишев ыыы кеңес ракишев кеңес ракишев иманғали иманғали тасмағамбетовтың күйеу баласы м соның бәрін істеп жүрген тимур қулебаев назарбаев карим масимов Ә, мен банкын тартып алып ыыы ә, залогта тұрған бәрін не ғимараттардын бәрін тартып алып солар мхм көрдіңіз ба қалай істегенін <шес> дегенмен сіз францияға кеттіңіз ғой осы қазақ оппозициясында шетелде жүрген азаматтар аз емес қазақ шетелде жүрген ол? францияға барғанда дәулетіңіз болды ма францияда болғанда мен түрмеде отырдым ғой біраз франциядан түрмеден болғанда шыққанда мен мен ә, қолымда біраз бизнес қалды деп ойласам қарасам ол ба, бәрін тартып алыпты жаңаы нотариустан поддельный подпись жасап ыыы ә, мәскеуде басқа қалаларда ыыы ә, қарасам бәрін тартып алыпты тек қана рейдерлік емес алаяқтық рейдерлік жасаған екен ғой сізге иәбизнеске иә путинмен келісіп содан кейін кіммен ы украинада януковичпен келісіп мен бәрін бизнесіп ұрлап алған полиция қосып кнбшниктер бәрі келіп өзің компанияларын құрып сол жерге бәрін тартып алған мхм ештеңе қолымда қалдырмаған мен жаңа түрмеден шығып мен ойлап жүрген, жарайды бәрін тартып алды бірдеңе қалған шығар десем бәрін ұрлап кетіпті сонда қазір ә, енді Үху. біраз халық бар сенбей жатыр мен қазір халықты сұрап жатырмын ғой маған көмек керек адвокат адвокатқа ақша жинап жүрмін деп енді біраз адамдар сенбей жатыр қалай кеше миллиардтай ақшасы болған. езің ойлап көріңіз күнде бір миллион доллар жаратсаңыз күнде ол мысалы менде 10 миллиард болсын ешқашан бітпейді мхм ешқашан ақша бітпейді миллион доллар күнде жаратсаңыз ешқашан бітпейді енді сұрағыңыз вот жауап енді қайдағы миллиард менде миллиард болса мен жүретін бе сондай халықтан ақша сұрап жаңағы ы бар ғой ба? олардың семьяларының көмектесіңдер пост жазып жатырмын ақшаны жинаңдар деп көмк көмек сұрап жатырмын менде миллиардта ақша болғанда мен халықтан бірдеңке сұрадым ба оның алдында оппозиция жүргенде мен бір үндеу жасадым ба халық менде ақша жоқ деп жоқ мен газетті қордым, телевидениеі қордым, партияда қаржыладым халыққа көмек беріп жүрдім жыл сайын 15 миллион, миллион доллар жаңа не благотворительность дейді ғой сондай көмек беріп жүрдім қайырымдылыққа Сонда... шығарып иә yeah, ондай уақыт болды ғой қазір барын бәрін жоғалтып енді мұхтар қабылұлы жаңа сіз айтып отырсыз ғой сұрап жатырмын адвокатқа көмек сұрап жатырмын деп иә yeah, оныңыз рас соған мен де таң қалдым мен былай ойладым егер қателессем думан сен қателесесің деп ұрысып тастасаңыз да болады өткенде тоқаев францияға барды макронмен сөйлесті содан кейін артынан сізді жаңағы саяси баспанадан құқығынан айырат деген сыбыс шықты одан кейін ө, осы қазақ еліне атом электростанциясын франция салады деген сыбыс шықты сонымен сізді қысқасы біз ойладық ыыы жаңағы атом электр станциясының құрылысына сатып жіберді деп сізенді негізі шындығын айтқанда қымбатқа түскен сияқтысыз тоқаевқа сосын мен ойладым бәлкім әбіләзовта ақша бар бар бірақ мына макронның алдында халықаралық қауымдастықтың алдында қазақ халқының алдында менің ақшам жоқ деп өзін өзі көрсету үшін әбіләзов ақша сұрап отыр деп қателесемн ба иә қателесесіз ә, оның мен ақшам болғанда мына билікті бір жылдың арасында құлататын едім шынды айтқанда ыыы ә, оны қалай жасайтын едім мен оның алдында халыққа үндеу жасап бәрін түсіндіріп жатырмын ячейка құрыңдар деп айтып жатырмын ғы жиырма мың адам сол ұяшыққа жиналғанда арттарына үш төрт адам шақырып аз болғанда жүз мың адам бір күнде шығады оларға басқа халық қосылып далаға ә, көшеге аз болғанда 500 жүз адам шығарады деп солай үндеу жасап жатырмын айтып жатырмын иә сол иә сол жұмысты, yeah, жұмысты жасау, жасауға біраз қаржы керек Европады ә, мына okay. европада штаб болу керек жиырма мың адаммен бірге сөйлесу керек қой көр. мұхтар әблязов маған жазып жатыр мынау инстаграм неге сізге жауап бермейсіз назарбаев Тоқаевтың айырмашылығы жоқ оларға бізде де ыыы ә, жауабын дейді мысалы біз ойлап көріңіз күнде бір мың адам маған смс жазса мен оны оқуға да уақытым болмайды көрдіңіз ба сонымен мынаиа 20... маған да енді мыңдаған адам болмаса да жүздеген адам жазады менде мысалға осы эфир кезінде оқи алмаймын рас yeah, оған мүмкіншілік жоқ енді өзіңіз өзі ойлап көріңіз жиырма мың адам дейміз төрт мың ячейка оны құру керек сол жиырма мың адаммен жұмыс жасау керек қалай қазақстанның ішінде жұмыс жасауға болмайды оларға қай жерде отыратын мысалы офис ашса квартира ашса келеді да жауып тастайды түрмеге отырғызып қояды сонымен бізде олардың да биліктің қолы жетпейтін жері болу керек ол европа жақта біраз жігіттерді жинап мысалы аз болғанда елу адам керек елу адам мына интернетте отырып сол жиырма мың адаммен жұмыс жасау керек оған қаржы керек сол елу адамды бір жерге жинап квартира арендаға алып содан кейін канал ашу керек видео оған контент екі тілде қазақ орыс тілінде контент жасау керек содан кейін танымды адам видеоға шығып бәрін түсіндіру керек неге біз халық жиналып мына билікті құлатуымыз керек оны түсіндіру керек дұрыс программа жазу керек аз болғанда жүз адам мына европада тұру керек біз жаңа не айтып жатымыз ғой кімді навальный командасы тек қана бір жерде вильнюс қаласында жетпіс адам отыр офисі бар телевидение бар тікелей эфирге шығып жатыр қаржы жинап жатыр біз болсақ біздің жаңа ә, белсенділерге көмек зорға дейін ә, зорға дейін жинап жатырмыз ол, ол көмек болғанда ол аз көмек мысалы менде ақша болғанда сондай қаржы болғанда мен халықты сұрамай соның бәрін жасайтын едім жүз адамды орш, бір жерге 100... орыс қалың орман ғой олар 160 миллион біз 19 миллион оның жарай қазаққа жаны ашитыны бір 5 миллион болар сол бес миллионның ішінде бір елу адам билікпен күрескісі келсе көрім дейік қазір ыыы ә, мен оның бәрін түсіндіріп берейін мысалы вот сізге айтып жатырмын ғой менде қаржы болғанда мен бір жылда бәрін құлататын едім мына билікті мына қазіргі батысты батыстың биліктері оларға олар көмектесіп жатыр ғой өзіңіз көріп тұрсыз келісім жасап Үгі. олар оған көмек бермегенде мен өзім өзім қаржым болып соның бәрін жасайтын едім ы ә, жүз адамды европаға Үгі. жинап оларға ә, квартираға тауып ыыы ә, не ә, телевизионный канал ашып болды ғой алдында канал к плюс болды ғой енді ә yeah, түсінікті шығын шықпай кіріс кірмейді yeah. шығын көп болады бәрі yeah. революция жасау үшін сонда, сонда сонда сіздің ә, сіздің жауап, сұрағыңызға жауапымен айтып жатырмын менде қолымда қаржы болғанда мен революция ешкімнен ақшаны сұрамай жасайтын едім қазір жағдай so, басқакелтімей ақ баяғыда билікті алатын едім дейсіз ғой иә иә солай мензіңіз жиырма ә, жылдан көбірек болды ғой жиырма бір жыл мына саясатпен айналып жүрмін жиырма бір жыл мұхтар қабылұлы осыдан шамамен бір бір жарым ай бұрын ыыы осы біздің әлеуметтік желілер ыыы жарыса жазды әсіресе пропаганда артынан ыыы мен оппозициямын деп жүргендер іліп алды ол ақпаратты мынандай әңгіме шықты дариға назарбаева мына қасым жомарт тоқаевты жамандату үшін әбілязовке бес жүз миллион деді ғой деймін доллар төлепті әблязов осы қазақстанның ішіндегі жүрген біраз блогерлердің түгелін сатып алыпты деп сөйтеп әңгіме шығарды сол кезде мен өз басым сенген жоқпын егер 500 миллион доллар болатын болса әблязов су тегін екен деп бірақ иә осы думан дариға назарбаева сізге ақша төледі ма соны айтыңызшы думан ә, өзіңіз ойлап көріңізші менің бизнес тартып алмағанда ә, менің бизнесім сол кезде аз болғанда оның бағасы 20 миллиард доллар болған сол кезде екі мың сегізінші жылды сол кезде Әрі мен өзімиә жиырма миллиард деген қай жерде шықты. лондонда менде ә, судия сұрады сіз өзіңіз бизнес санағанда ол бағасы қанша болады деп менен сұраған мен оған айтқам иә сол yeah. кезде менің бизнесім 20 миллиард доллар тұрады деп солай айтқанм Ғы. енді өзіңіз ойлап көріңізші мен неғыламын анау дариға назарбаевтан ыыы ә, миллион доллар алып жаңағы сол жиырма бір билікпен күресіп арасында ыы ә, бағасы 20 миллиард доллар бизнесті жоғалтып алып содан кейін ына ә, дариға назарбаевтан бес миллион доллар алам деп содан кейін тағы біраз біздің еліміз білу керек ол ақшаны берем дегенде оны ала алмайсың менде счетым жоқ оны қай жерде тығатын Ә, жері жоқ қазір заман сондай оны қай ешқайда тыға алмайсың бір миллион долларда оған біраз жұмыс жасау керек тығуға ә, сонымен біздің халық ә, білу керек сол жағын екіншіден назарбаевтың семьясы өзі назарбаев дариға олар менің жауым жауым болғанда тек қана мен емес ол қазақтардың біздің еліміздің жауы менің Түрлі, де жоқ иә yeah, мен түрмеде отырып соның бәрін жоғалтып сонша жыл күресіп не болыпты енді 21 жыл солармен күресіп содан кейін арасында маған 500 миллион доллар бер сендерім ыыы ә, провокациямен бірге жұмыс жасаймын дегенде ол не болпты онда не үшін осы 20 жыл мен ыыы ә, мына ә, күресіп ә, жүрмін ойлап көріңізші шынымен күлкілі бизнесін тартып алған адамға өзі барып сатылыпты деген енді қалай ойлайсыз кім шығарды бұл әңгімені нұрсұлтан назарбаевтың сценарийі ма жоқ ұлттық қауіпсіздік комитетінің шығарған сценариім назарбаев назарбаев ондай жұмыспен араласпайды кнбшниктер отырады ғой ол мына мұхтар аблязовты күшін төменірек жіберейік ыыы халықты алдайық деп шығарып жатыр ғой ал мен мынау кім жанна боты деген шығады анау кім кәрим берге жұмыс жасайды деп содан кейін мынау видеоны шығарып мынау кешірім сұрады деген жә жарайды кешірім сұрады мұхтар әблязов жарайды екі мың үшінші жылда оның арасында екі мың үшінші жылдың арасында қазіргі заманға дейін мұхтар әблязов мына билікпе сатылды ма ал күресіп жүр ма сондай сұрақтардың көбісі біраз адамдар бар оның ыыы миы жетпей жатыр а мынаны көреді да анау басқа жағын ойламайды да ы сонымен оны шығарып жүрген мынау билік мұхтар аблязовтың жаңа митингке шақырғанда бармасын деп содан кейін өтірік оппозиция адамдарды шығарады мынау келін болса басқа адамдарды арасында шығып қояды содан кейін өзіңіз білесіз мына космонавт біздің талғат тоқтар әубәкіров тоқта тоқтар әубәкиров оған да біраз адамдар сеніп жүрді ғой мен түрмеде шығып 2017 мың жылда былай айтқанмн ол сатқын тоқтар аубәкиров сатқын содан кейін маған не деп жазды ой сен сен ғана оппозиция сені айтқан сөзің дұрыс емес біз олай ойламаймыз сізді жаңа мен сіз басқа туралы айтып жатқанда жоқ жоқ мен оны естігім келмейді деп шықтыңыз ғой біздің қазақтар да солай айтты содан кейін осы биыл қаңтар айында не деді ол тоқтар аубакиев біз қазақтарды атамаймыз біз жаңа біздің достарымызды ана орыстарды шақырайық атсын деп солай шықты ғой енді біздің қазақтар сенетін болды менің сөзіме тоқтар әубакиров ол сатқын оның арасында мен айтқанда маған сенген жоқ көрдіңіз ғой ба, қалай болып жатыр Осында адамдар тоқтар аубакиров арасында ринат заитов Ринат біздің қазақтарда ой біздің жаңағы ақын деп шығып жатыр ғой бәрібір содан кейін ыыы ә, мына билік оған ә, алматының театрындың ә, несін ә, берді ғой жұмысын біраз ой сен сатқын деп шықты басқалары екінші рет ол не Ө, біраз өлең айтқанда билік ә, критика салып о жоқ ол Ренат саитов күшті жігіт ол оппозиция деп шықты ғой көрдіңіз ба халық түсінбей жатыр оған біз жұмыс жасауымыз керек осындай жұмыс жасап қазіргі тікелей эфир жасап түсіндіріп содан кейін ертең ертең бәрібір ә, биыл биыл шықпайтын шығар ә, келесі жылда осы ә, бәрібір шығады бәрібір шығады 23 жиырма үшінші жылда шығады бәрібір шыққанда ашық көзімен халық шығу керек түсіну керек кім сатқын кіммен бірге жұмыс істеуге керек кімге сену керек сондай жұмыс жасау керек сіз айтып жатырсыз жаңағы диванный ә, комментатор деп жоқ алдымен халықтың сезімі болу керек түсіну керек сауатты болу керек сонан кейін ертең біз шақырғанда яшық құрып бізбен бірге бірігіп олар түсінеді неге бірігу керек неге яшық керек жай мұхтар аблязов болсын басқа митингке шақырғанда одан түк шықпайды солардың өзіңіз айтып көш көшбасшысы болу керек әр қалада әр жерде солардың лидерлары болу керек Оларды лидер болғанда қазір Өші лидер бола алмайды олар қазір мысалы біреу мен лидер боламын деп шықса оны жауып тастайды осы қазіргі системада мына жүйеде ешқандай көшбасшы қазақстанда бола алмайды түрмеге отырғызып қояды сол үшін иә оныңыз рас лидер боламын деп емей жай билікке бір кішкене қаттырақ басып айтып жіберсең оның өзінде да апарып қамап тастайды yeah, енді менде мынандай бір сұрақ туындайды мұхтар қабыл иә жақсы сізден басқасы жасарал әлін, екеуіңізден басқасының барлығы жарайды клоун дедік енді жоқ екеуінен басқа емес мен сіз қазақстанда кім бар екен бар екен деп сұрап жатырсыз мен айтып жатырмын иә yeah, оппозиция деп кім санағанда басқа адамдар мүмкін бар шығар мүмкін дегенде олар әлі шыққан жоқ енді мен танитын біз мен саясаткермін деп жүрген азаматтардың бәрін істен алғысы саясаткер болғанда оның артында ұйым болу керек ыыы адамдар жиналу керек өз адам емес өзін жаңа критикаға салғанда ол оппозиция емес ол жай ыыы ә, диссидент деуге айтқанда противник режима ә, критик режимі деген ол ол оппозиция емес оппозиция дегенде халықты жинап бірге оппозиция дегенде мына билікті құлатам дегенде ол оппозиция а жай критикаға айтқанда арасында біраз адамдар бар ғой мына билік жаман критикаға салады mm -hmm. ол жеткілікті емес оппозиция болғанда халықты жинап бір организация ұйымдастырып халықты бірге жинап соны программалар болу керек программа болғанда біз жаңа билікті құлатамыз солардың орнына келеміз деген сондай сөз болғанда программа болғанда ол оппозиция а жай мен мына билікке қарсымын деген ол оппозиция емес ондай адамдар аз емес жақсы олар көптің бірі бір жердің кірі дей салайық солай ақ болсын енді менде мынандай сұрақ туындайды ыы мұхтар қабылұлы өрт болғанда жыртқыштар да аңдар да құстар да бәрі бірге қашады орманнан суатқа бірге барады қатты шөл болған кезде оспан батыр айтқан екен немесе ыыы ә, моңғолияда жүріп сталинмен алысқан батыр ыыы ә, мына жүйемен алысу үшін мен сайтанмен де дос болуға дайынмын жақсы жаңагілер ә, сіз ойлағандай бір керемет саясаткер емес шығар бірақ сіз басын қосып, Ө, думан, және, өзі өзі дұрыс олар жатырсызмен Оғалар... сұрағымды қойып алайыншы ұяшықтардың түгелінде ә, сол кісілермен бірге жұмыс істеп ұяшықтарды ашып осы билікті жұдырықпен бір періп құлатып сосын ар жағынан қырылыссаңыздар болмай ма енді ыыы ә, сіз жаңағы не оппозиция деген сол жа, жағын түсінбей жатырсыз мен қарағанда ы ә, ә, думан біз айтып жатырмыз біз алдымен жиналғанда біз біз программаны жазып қарап жатырмыз біздің жолымыз бірма, бір ма бір емес па мысалы ә, оппозиция бір... бірігіп неге жұмыс жасамайды дейсіз оппозиция ә, да... деген жоқ мен бәріңіз деймін бәріңіз, бәрің... бәріңіз сол толық сөзді тағы, ә, түсіндіріп берейін мысалы бәріміз дегенде бір адам осындай болса ә, ыы сияқты біз айтамыз мына билікті құлатамыз тоқаев жихас ол сатқын дейміз мысалы мен екінші ә, екінші адам қажыгелдін сияқты ол айтады жоқ оған уақыт беру керек оған келісу керек ол билікті билікте біраз жұмыс жасасын десе олмен сол адаммен қалай бірігесіз солай ғой мхм бірігге бір жол болу керек иә біз мына билікті құлатуымыз керек соған ә, біраз жұмысты тек қана осылай жасау керек десек олар бәріміз Ә, бірігіп жұмыс жасау мүмкін яғни yani енді... сіздің айтпағыңыз барлығыңыздың мақсаттарыңыз бір емес ұқсамайды иә yeah, yeah, солай мақсатымыз бір емес өзіңіз көріп тұрсыз ғой мынау ә, біраз адамдар мына ә, тоқаевты қолдаймыз дейді біраз адамдар мына мешітте не дейді бізге бата беріңізші нұреке деп шығады ұят <laughs> yeah, болды енді олар олармен қалай бірігеміз айтыңызшы бірігеміз дегенде бәріміз ойымыз бір болу керек мына билікті құлатамыз ә, демократия, ә, республика құрамыз дегенде сонда ешқандай елбасы болмайды дегенде солай ойлағанда сондай адамдар бірігу керек олардың басқа ойлары болғанда бірікпейді жұмыс ешқандай жұмыс болмайды бір қазанда сонда кейін біз бәріміз ә, төбелесіп жүреміз иә солай болады ғой яғни сіздер аққу шортон хәмшаян түсінбей қалдым айтыңызшы қайтадан ә, жан жаққа тартқан ы ә, баснясы бар ғой үшеуш ад өйткені әрқайсысының өзінің бағыты бар бағдары бар мақсаты бар шынын айтсам мұхтар қабылұлы менің көңіл күйім түсіп кетті ә, неге неге біріншіден бізде оппозиция ауыз бірлік болмайды екен олардың мақсаттары әртүрлі екен яғни бізде жоқ жоқ дұрыс айтпай жатырсыз неге өйткені жан жаққа шашырап жатырбірнісіз олардыекен деп... мына жүйемен алылысатын жоқ жоқ думан ең қателік ең алғашқы сөзіңіз сіздің қателік сол жағынан проблема түзеңіз оппозиция бірікпейді деген ол қате сөз алдымен оларды олар оппозиция емес содан кейін қараңыз қалай европа америка басқа жерде вот мысалы франция бес алты партия бар бәрі олар оппозиция қазіргі билікте отырған мысалы макронның партиясы бар басқа партиялар олар бірікпей жатыр ғой олар билікке келеміз деп конкуренция болып жатыр тура мұхтарқабылұлы бізді франциямен салыстырмаңызшы франция қайда біз қайда мен ә, франция... е демократия болатын болса ол... макрон сияқты президент жоқ жоқ ол, ол... мәселе дем... демократия емес әр партияның әр оппозицияның саясаткердің өздерінің программалары бар сол программалар бойынша халықты қосып жиналып олар билікке күреседі енді екінші ә, оппозиция мысалы болса да олардың программалары басқа болса ол неге бірге басқа бізбен бірге олардың программа басқа мысалы біз демократиялық республика құрамыз деп ойлаймыз иә де? олар, олар айтады жоқ бізде президент болу керек бізде мысалы біз ә саудия аравия сияқты ыыы ә, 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 мемлекет құрамыз деп ойласа ол бізбен бірге бола алмайды иә мына қазіргі билікке қарсы болады да бірақ бізбен бірге программамызға сәйкес келмей жатыр солай соны сонымен бәрі бірге бірігіп қосылады деп ол дұрыс емес қосылмайды қосылғанда ә, бір программа болу керек соны бәрі қолдайтын программа болғанда қолдайтын адамдар соған сол партия кіріп билікпен күресу керек бәрі қосылады деп Қақсы, о, о, жол ондай жол болмайды бір ретті, заманда ол болған жоқ бәрі қосылып бірге боламыз деп ондай болған жоқ жақсы мен сізді түсіндім енді мынандай сұрақ қойсам ә, неге бізде оппозиция деген сөз айтуға қорқатын болдым ғой енді ы ә, билікті сынап жүрген азаматтар немесе сіз сияқты оппозиционерлер неге үнемі болашақ қатысты айтасыздар біз болашақта сүйтуіміз керек біз болашақта бүйтуіміз керек деп бүгінгі шақ неге сөйлемейсіздер міне қазір мен сөйтейін деп жатырмын немесе өткен шақ кешегі қателіктеріңізді неге мойындамайсыздар мысалға айталы ә, айталық әлгі қасым жомарт тоқаев премьер министр болып тұрған кезінде оппозиция өкілдері сол кездегі оппозиция бір мүмкіндікті жіберіп алыпты кеше қаңтар көтерілгенде екінші мүмкіндік жіберіп алды оның алдында ә, кім тоқаев сайлауға түскенде он тоғызыншы жылы үшінші мүмкіндікті жіберіп алды сіздер неге үнемі мүмкіндікті беріп тұрған алла тағала сіздерге сыйлап тұрған мүмкіндікті жіберіп аласыздар да ертең сөйтеміз деп отырасыздар ә, мен ода алдында сізге осы түсіндірген халық қолдамаса оппозиция деген ол мысалы вот мен тағы мен қолдайтын біраз адамдар ө, партия құрып жатырмыз не ө, қозғалыс иә деп қозғалыс содан кейін біз айтып жатырмыз ғой біз ө, біз мүмкіндігіміз бар ма жоқ па ол халықтың қолында мен айтып жатырмын біз алдымен бірігуміз ыыы ә, бірікпесек ыыы ә, ә, ештеңке шықпайды механизм бар қалай бірігетін ячейка құрып ящик дейміз жиырма мың адам жинап содан кейін ертең мына халықты билікті біз қолдамасақ митингке шығып оларды орнынан алып тастаймыз енді сіз маған сұрақ қойып жатырсыз неге 19 тоғызыншы жылда мына ә, тоқаевты президенттің несіне орнын ә, жібердік қалай болды біз ол кезде де айттық қой халық яшық, яшық керек жиналыңдар халықты біз шақырдық бойкот емес мына митингке шығып мыналарды орнын алып тастаймыз деп халық қолдамады ғой проблема бізде емес мұхтар аблязов миллион рет бөліне алмайды или екі миллион бес миллион дейсіз ғой сонда проблема мәселе халықта халық көзін ашу керек түсіну керек бізді қолдау керек біз митингке шақырғанда шығып сондай жұмыс жасағанда өзгеріс болмайды проблема бізде емес біз шығып жатырмыз Қал, ә, оппозиция болғанда мысалы кім жасаралы қуанышәлі ол халықты шығарып жатыр үйіне шыққанда келіп полиция қол, қайыр, бірет қолын қайырып бір рет қолын сындырып енді халық туралы не айтамыз халық неге оны көмектескен жоқ неге оны қорғаған жоқ неге түрмеге келіп оны шығарған жоқ жұмысын жасады ғой осы жасара қуанышәл неге халық шыққан жоқ сонда сұрақ қойғанда халыққа сұрақ қою керек бізге емес біз жұмысты жасап жатырмыз үгіт насихатты жасап жатырмыз ешекі құрыңдар деп үндеу шығарып жатырмыз қай жерге шығу керек жиналу керек оны айтып жатырмыз халық шықпай жатыр олар айтып жатыр біз қорқамыз дейді қаңтар айын қаңтарда халық күшін көрсетті ғой мыңдап шыққанда полиция бізге қосылады да бәрін істейтін жұмысын жасайды проблема біздің халық күтіп отыр анау бэтмен келеді сен өзің кел деп айтып жатыр содан кейін менің кредитімді кім жабады деп сондай сөздерді шығарып жатыр мен оның алдында мен біраз айтып жатқанмын ренжіп біздің халқымызға қазақтар анау ыыы ә, ә, аз болғанда жүз жылдай бізді қудалап жүрді ғой жоңғарлар олар көп болғанда 600 жүз мың болған қазақтар үш жарым миллион сонда ол жауынгерлерді жиырма мың қырық мың жинап қазақстанға келіп ауызбірліктің жоғынан мінендей бір жау иә содан кейін біз қазір айтып жатырмыз біздің батырлар мынандай болған мынандай болған деп мыңж мың жыл, жыл оның алдында бұрын біздің хан дай болған деен шығып жатыр енді қазір айтып жатыр бір ә, екі жылда жаңағы двк болғанда олар билікке келгенде қандай өзгеріс болатын деп шығып жатыр жарайды өтетін өтті халық неге қазір қолдамай жатыр неге қазір шықпай жатыр түсінікті ғой бір күнде бәріміз жиналғанда мына билікті құлатамыз деп ол түсінікті қорқып отыр ғой деймін ба сізге иә халық кімге сенетінін білмейді қараңыз сіз бүгін үш төрт азаматты дұрыс жігіттер емес деп айттыңзбарлығын бытшыт қылды думан біздегі осы алматының ішіндегі жүрген азаматтардың бәрі бірін бірін жамандап отырады содан кейін халық отырады мысалға әбілезовке сенейін десе болат әбілов немесе жанболат мамайдың жақтастары немесе тағы басқалары сіз туралы жамандап айтады сіз олар туралы былай деп айтасыз сосын халық кімге сенерін білмейді біз халық бәленбай ә... оппозиция екі президенттің қайсысына сенетінін білмейміз думан дұман сіз дұрыс сөз айтпай халық өзіне сену керек халық өз жағдайың туралы ойлау керек халық митингке шыққанда мен туралы ойламай болат Абилов туралы ойламай қандай бізде болашақ болатын со жағын ойлау керек болашақ жағын біз программаны шығардық ертең мына билік құлағанда кредиттердің бәрін жоямыз деп шықтық ертең ертең ә, парламенттік республика болады деп шығып жатырмыз енді ә, европа америка сол қарағында қарағанда солай болып жатыр ғой интернетті ашып халықтың не интернеті бар ғой оқуға болады ғой түсінікті ғой енді не неғылады халық ой мына мұхтар аблязов түсініксіз анау болат абилов ыыы мен арасында бірдеңке от шығып жатыр деп ондай сөзге сөздер ешкімге керек жоқ олар өз жақтайын жағдайын ойлау керек қандай анархия болып ондкете ғой қандай анархия парламенткій репула болғанда қара мысалға халық алдыда да қаңтарда бәрібір шығады деп жатыр қаңтар болмасын жарайды тіпті ақпанда шықсын наурызда шықсын алып келесі жылда бәрібір шығады бәрібір шығады ақорданы алып қуып шықты дедік ә ткаев чемоданын алып алды да мәскеуге қашты дедік сосын халық оларды қуып шыққаннан кейін сіз франциядан келіп мен сендерді бастық боламын десем халық сізді қабылдайды деп ойлайсыз ба әйтпесе болат әбіл болат әбіловтің бір жарым екі ай болып қалды қайда жоқ болып кеткенін білмей қалдық елге қайтару деген фондпен шауып жүрмін дейді білмеймін думан біз халыққа бәрін түсіндіріп жатырмыз мен қазіргі жұмыс жасап жүрмін халықты шақырып жатырмын енді билік кімде қорқатыны түсінікті ыыы біздің жаңағы үйімізде қорқып жүр содан кейін тоқаев франция келіп жа, біраз келісім қолдарын қойып кім, жатыр ол бәріне түсінікті кім кімді мына билік қудалап жатыр мұхтар аблязов қасында жүрген адамдарды қудалап жатыр ол түсініпті. енді екіншіден біздің бағдарламамыз бар оны оқу керек қандай болашақ болатын енді бізге бізге сенбесек кімге сенеді мына ә, халық ә, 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 айтыңызшы сіз мен оқып шықтым сіздің yeah. жаңағы неңізді кім біреу жіберді тамаша бәрі жақсы жазылған енді шындығына келгенде нұрсұлтан назарбаевтың қазақстан 2030 да керемет жазылған бәріңізге нұрсұлтан назарбаев ыыы ә, біз сияқты уақытын берген жоқ ол былай айтқан екі ә, мың жылда 2030 жылда бәрі жақсы болады дегенде біз болсақ біз былай айтып жатырмыз екі айдан кейін бәрін алдымен ә, кім кредит алған ол біраз жұмыс жасау керек екі айдың арасында мына кредиттің бәрін жойып тастаймыз деп айтып жатырмыз содан кейін сіз менен сұрап жатырсыз ә, сізді халық қолдайды ма деп солай ойлайсыз ба деп менен сұрап жатырсыз сол мәселесін біз былай ә, шешеміз біз айтып жатырмыз жарты жылдың арасында әділеттік сайлау болады оның арасында жарты жылдың арасында кімнің ә, мүмкіндігі бар ойы бар ы ә, партия барып тіркейді партия болғанда бес мың адам керек жоқ үш адам ыыы ә, қағазын апарып уставын ыыы ә, министерство юстицияға апарып содан кейін программасын жазып үгіт насихат жасап ыыы ә, жарты жылдан кейін ә, сайлау болғанда халықтың үгіт насихат жасап программа көрсетіп халықтың дауысын жинайды Бізді солай жасаймыз мен айтып жатырмын ғой біз уақытша өкімет болады мен халық кімді қолдайтынын білмеймін бірақ алдымен мына билікті құлататын бәрі түсініп жатыр мына ширік билікпен бейлік, шир, ештең істеуге болмайды алдымен мына билікті құлату керек кім құлатады біз құлатсақ халықтың сенімі бар деп сену оны түсінуге болады иә біз үгін. біз ә, мысалы мен мен қолдайтын адамдар бәріміз жиналып митинг жасап мына билікті құлатқанда ондай қандай баға беру керек халық мұхтар аблязовқа оның қолдаушыларға бәріне сеніп мына билікті құлатты деп солай айтуға болады иә бірінші содан кейін қазақстанда 20 миллион адам тұрады осы жыл біткенее жиырма миллионнан асып кетеді сонымен біз былай айтып жатырмыз жарайды мұхтар аблязовтың қолдаушылар 500 жүз адам болды олар митингке шықты мына билікті құлатты", құлатты басқалар қалай болады біз айтып жатырмыз жарайды дұрыс айтасыз сұрақтарыңыз дұрыс жарты жылдан кейін біз әділдік сайлау сайлау ә, өткіземіз сол сайлауда өзіңіз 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 таңдауыңыз болады кімді қолдайсыз қол, қолдасаңыз мына партияға қолдаңыз біздің қарды, басқа партия қолдаңыз содан кейін сол ә, сайлауда кім жеңіп шықса олар мына ә, үкіметті өздері тағайындайды иә солай болады көрдіңіз ба жолын көрсетіп жатырмыз қалай болатын жолын көрсетіп жатырмыз басқа қазақстанда ешкім шыққан жоқ уақытша үкімет болады деп содан кейін жарты жылдан кейін ә, әділдік сайлау болады дегенде бір адам жоқ біз бәрін жолын көрсеттік қалай болатынды уақытша әкімдер болады уақытша әкімдер болғанда мына қазіргі әкімдер жұмыстарынан алып тастау керек халықтың Ә, сенетін адамдар болу керек тек қана жарты жыл содан кейін қайтадан сайлау қайтадан сайлау болып халық кандидаттарын қарап соларды ә, соларға қол, қолдарын ә, бергенде солар әкім болады көрдіңіз ба сонда біз не дейміз билік халықтың қолында деп санауға болады көрдіңіз ба енді тамаша енді бәрін түсіндіргенде біз жаңаы бағдарламаны жазып жатырмыз видеосы бар мен бес жыл болды 5 жыл соның бәрін түсіндіріп жатырмын халық көпшілігі бәрін түсінгенде ертең ертең дегенде осы келесі жылда иә шыққанда ашық көзімен шығады олар бәрі түсінетін болады жарайды қазір уақытша үкімет келеді содан кейін жарты жылдың арасында мына билікке келген уақытша келген жігіттер дұрыс жұмыс жасамағанда біз оларды ға? қолдамаймыз олар сіз айтып жатырсыз ой назарбаев ә, келіпті алдап қойды былай болады былай болады деп бізде айырмашылығы сондай болып жатыр біз қазір билікке келіп жарты жылдң арасында халық түсінетін болады біз қолдаймыз мына жігіттерді қолдамаймыз ба олар айтқан сөздері бәрін шықты ма жасады ма жасаған жоқ па жасамаса осы жақында жарты жылдың арасында ә, сайлау басталғанда біз оларды қолдамаймыз деп шығады солай ма ал енді ә, Мұқтар мұхтар ә, осы эфирімізді ақырында ә, түйіндей берсек болатын шығар мен осыдан yeah, кейін тағы бір сұрақ қоямын мына сұрақ енді болашақта не істесек болады мынау алдыда сенат сайлау оның кейін мәжіліс пен мәслихат сайлауы келе жатыр ә, көбісі саясаттанушылар саясаткерлер айтып жатыр бұл мәжіліс сайлауына міндетті түрде түсіп мәжілістің ішінен бір бір орын алуымыз керек дейді ал мен ойлаймын иә ол дұрыс баруымыз керек бірақ та қазір осы мәжіліске түсе алады ау депутат бола алады ау деген көз ашық көкірегі ояу мықты қыз жігіттердің барлығы бір бір бап арқалап жүр қылмыстық іс төрт жүз бесінші бап қойған іі кейбірін әбіләзовпен байланысың бар деп ә, көше партиясымен байланысың бар деп білесіз ә, де ба, қазақстан демократиялық таңдауымен мен басты экстремист әбілязов мырзадан тікелей эфирде сұхбат алып отырмын енді осыған барайық десек өт өте өткізбейді сияқты бармайық десек бұлар тағы да жаманат аманаттарды жинап алып келесі клоунада жасайды не істеу керек сіз қандай сен иә yeah, сол so, жағы айтқан сөздеріңіз бәрі дұрыс думан ә, енді 30% пайыз ыыы округ дейді ғой соөтеміз иә мажоритарный сол жерден біреу өтем десе ол ыіы өте алмайды ол түсінікті бәрібір мынау ә, счетный қалай цик цик дейміз ғой о, Өздерің адамдары жаңағы бюллетеньді тастап өз адамдарды кіргізеді ол түсінікті ә, басқа партияны оппозициялық партияны мынау билік кіргізбейміз деп ойлап жүр мына ә, алға партия айтқандарын істейді олар иә сонымен ыыы қазіргі жаңа сенатты қойшы ол сенат ешкімге керек жоқ мәжілісті дейміз иә мәжілістің қашан ыы ә, сайлауы болады мына билік әлі айтқан жоқ мысалы ә, май июнь айында дейміз иә мысалы Ү -ү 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 Қазір. біз ойымыз мынандай ыыы ә, біздің ә, біздің қолымызда көп болғанда бес ай бар солай ойлау солай санау керек бес айдың арасында ә, 2 ячейка құрып ұяшық дейміз иә қазақша айтқанда жиырма мың адам сол ұяшықта болу керек сол енді ыыы ә, сайлау басталғанда сол кезде заң бойынша 12 миллион адамдардың ыы ә, құқығы бар иә сол сайлауға қатысуға солай ма он миллион сол бәрін біз сайлауға шақырғанда айтамыз енді көш басшысы дейсіз олар бар бізде төрт мың ұяшық бар жиырма мың лидерлар бар әр қалада ыыы ә, аз болғанда бір мың лидерлар бар деп солай шығуымыз керек сонымен мәжіліс күні мәжіліс сайлау күні халық далаға шығып қалық, ә, шығып мына билікті құлату керек мен ашық айтып жатырмын ашық айтып жатырмын басқа жол жоқ мына яғни сіздің айтуыңызша дегенде... сайлау майлау барлығы бос сөз тек қана бейбіт шерумен шығып иә оның арасында үгіт насихат жасап мынаайт полиция халықтың халыққа ә, бірге бол деп үгіт насихат жасау керек біз айтып жатырмыз ғой мына ә, победный митинг дейміз иә шыққанда бес миллион теңге ол қаржылар бар ғой біздің бюджетте бар ғой біздің бай билікте бәрі бар содан кейін полиция халыққа ә, бірге болғанда оларға 25 миллион деп шықтық айттық халық жаңағы ячейка құрып олар сол сол ячейкамен жұмыс жасағанда әр жиырма 25 миллион ана ә, билікке келгенде бәріне береміз деп айтып жатырмыз сол бәрі шын қолымызда мүмкіндік бар мына национальный резервте 90 миллиард доллар бар содан кейін ертең назарбаевтың 200 миллиард доллар байлығын тартып аламыз жыл сайын мына билік 30 миллиард доллар ұрлап жүр 30 миллиард доллар дегенде бір жылдың бюджеті 20 миллионның адамы адамның бюджеті 30 миллиард сол әр жыл бойысын жаңағы отыз миллиард ұрлап жүр қаржы қазақстанда жеткілікті бәріне жеткілікті сонымен қандай жұмыс жасауымыз керек бәріміз қазір осы бес айдың арасында төрт мың ұяшы құрып мына ә, мәжілістің күні ә, сайлау күні болғанда бес жүз мың адам далаға шығарып мына билікті құлату керек басқа жол жоқ мына тоқаевқа сенетін адамдар мен соны түсінбей жатырмын ол билікте от март айында төрт жыл болды төрт жыл болды билікте отырғанына ештеңке ештеңе жоқ халықты қаңтар айында атқызды халықты алдап жүр өзіңіз көрдіңіз мына басқа не жерде болыатқанын екібастұз болса әр жерде не болып жатқанын қазіргі әкім дейміз ол назарбаевтың адамдары мынау өкімет назарбаевтың адамдары ешқандай өзгеріс жоқ дариға Назарбаев қазақстанда жүр тимур құлебаев бұрынғыдай жаңаы мұнайдың ә, жұмысын бәрі соның қолында халық банк соның қолында аңқау болмаңдар қазақтар сенбеңдер мына билікке сенбеңдер мына ә, тоқаевқа алдап жүрген адамдарға сенбек қажыгелін болса да басқалар не істеп жатқандар қараңдар кеше олар айтып жатыр мен оппозиция болдым дейді бүгін мына тоқаевты жалап жүр уақыт берейік деп сендерді алдап жатыр кім халыққа сенбейді халықтың күшіне сенбейді олар мына билікпен жұмыс істейді соны түсіну керек біз миллиондап шыққанда мына бір күнде халық мына билікті құлатамыз соны түсіну керек мен өткенде мұхтар қабылұлы осы талғарда бір мектепке қараңыз думан не жазып жатыр осы түрінде думану специально разрешили он провести этот эфир деп жазып жатыр думанға ешкім ешкім рұқсат берген жоқ маған да мен де ешкімнен рұқсат сұрамаймын да мен халықтан қазір тек қана көмек сұрап жатырмын маған қар жағына көмектесіңдер мына билік мұхтарды түрмеге отырғызамын халық қазақстанда қайтадан а экстрадиция жасап өлтіреміз деп ойлап жүр думаны ешкім рұқсат сұраған жоқ де рұ... мен ешкімге рұқсат алмаймын осы туралы сұрасам деп едім сізден жаңағы ә, ә, сізді ә, жер аударып ә, франциядан қуып шығып елге қайтарады деген сыбыс шығып жатыр ғой мына батыстың ә, кейінгі 30 жылдағы ойындары түсініксіз болып бара жатыр ыы ә, назарбаевты жемқорсың қазақ кет ақ болды көк болды бәрін айтады бірақ та жебе жем келген кезде санкция салынбайды оның отбасы лондонда барлық жерде емін еркін жүреді мына тоқаев да швейцариядан мықты бизнес ашып алыпты мәскеуде де да, май шелпектеп отыр ал ә, оппозиция өкілдерін оңай сата салатын сияқты мына батыс біздің қазақ елінде демократия болғанын қалай ма жоқ әлде қаламай ма неге бұлар біртүрлі ойын жүргізеді Ба, батыс, Сізді ә, батыс өз жағдайын ойлап жүр енді беріп қояды деп олай айтуға болмайды мына жерде ә, ә, сондай басқа инстанциялар бар сотқа беріп мен олар берем дегенде беріп қоятын еді мен жүрмін ғой сонша жыл болды түрмеде үш жарым жылды отырғызып ә, экстрадиция болады деп ә, солай көп ойлап еді ғой олда шықпай қалды батыста оның мына жерде де біраз адамдар бар ә, көз қарасы екі жүзді иә былай айтқанда шыны айтқанда ыыы ә, бірақ бізде қазақстанда мысалы ыы үкімет сізге қарсылық жасағанда бір күнде бір күнде түрмеге отырғызып қояды бір күнде мына жерде қанша жыл болды арасында мына қазақстан біреуді сатып алады олмаған ол маған шабуыл жасайды мен сотқа берем, енді солай күресіп жүрмін мүмкіндік бар сондай енді әділдік болғанда әділдіктің механизмі болу керек сот мына батыста бар арасында иә көбісі түсінбей жатыр қалай болып жатыр мен де түсінбей жатырмын енді олар путин жаман дейді қазір оған санкция салып жатыр соның бәрін істегенде тек қана соғыс бастағанда путин сондай жұмыс жасап жатыр мен оларға айтып жатырмыни yeah. істеген жұмыстарың мына путинге жасаған қарсылық ол дұрыс бірақ путинге көмектесіп жүрген назарбаев мысалы басқалар бар ғой диктаторский режим оларды қысым жасап олармен жұмыс жасамау жасамау керек санкция салу керек содан кейін мынадай диктаторский режим бәрі көздері жойылады болмайды сонда әділдік келеді оларда кеше я... біріккен ұлттар ұйымыда бүкіл қазақты жерге қаратыпты ғой ресейді қолдап иә иә сондай проблема болып жатыр енді жұмыс жасауымыз керек ы ә... істеп жатырмын айтып жатырмын шынынды айтқанда қазір оған қаржы жетпей жатыр адвокат бойынша енді мұхтар кейін... мен сізден сұрайын деп ойламаппын шынын айтқан кезде бірақ егер қаласаңыз сіз әлгі есепшотыңызды маған беріп қойыңыз осы видеоның тікелей эфир аяқталысымен бірінші комментарийіні орналастырып қояйын қымбатты ағайын енді кезіндегі банкир олигарх саясаткер халқынан көмек сұрайды екен бір бес жүз теңген болса да лақтырып қояйық мен өзім лақтырамын бірақта мынандай бір мәселе бар мұхтар қабылұлы сіз білесіз ба бі, сіздің жазғандарыңызды репост жасағандардың түгелін экстремист деп шығады ал егер де сізге ақша салса экстремистті қаржыландырған болып кетпейміз ба бі, бәрібіз ертең жоқ мұхтар аблязов экстремист емес олар экстремист болғанда соттың шешімі шығарған двк деп сіз оны тоқаевқа айтып дәлелдеп көріңізші иә yeah, иә yeah, иә yeah, түсініп түсін жатырмын ғой заң yeah. бойынша сот бойынша дегенде сіз сұрап жатрсыз ғой ыыы сонымен мен шот бергенде мен мұхтар аблязовтың шотын бермей жатырмын ғой м mm -hmm. басқа адамдардың шотын беріп жатырмын ыыы қалай жіберетінін оны түсіндіріп жатырмын маған бәрібір қаржы жетпейді бармайды да менің жоқ енді ә, біз шөтіміз бергенде ыыы ә, спонсорская помощь дейміз ба жаңағы не ютубты қалай басатын соның бәрін қазір видео шығарып жатыр түсіндіріп жатырмыз ғой Үү. олар жаңағы қарсылық жасап каспи жағынан счет ә, ақшаны жібермей жатыр ә, жауып тастап солай болып жатыр Ғы. енді басқа жолын беріп жатырмыз ыыы ә, он осы ос аптада видео шығады түсіндіреміз қалай болатынын жақсы ә, қымбаттағайын, қымбатты ә, мында негізі тікелей эфир чатын көріп оқып отырмын бағанадан ә, сұрақтар негізі қойылып жатыр бірақ та ол алдында мен сұрап кеттім немесе ә, артынан сұрадым ол сұрақтар қойылды негізі сондықтан кейбір сұрақтарыңыз оқылмай қалып жатса айыпқа бұйырмасыздар енді бұл соңғы эфир емес деп ойлаймын мұхтар қабылұлының іы ә, тілі де ойы да бәрі жетеді екен қазақша оп оңай түсінікті бізге айтып берді осыдан кейін мұхтар қабылұлы тағы бір эфир жүргіземіз ба алла қаласа менде қо иәбі сұрақтар қалды жүз отыз алты минут сөйлесіппіз аяқтауымыз yeah. керек шығар өзім де ә, ыыы білмей қалдым қалай сонша бір жарым сағат сөйлегеніне hmm. мен мен қазақ тілім жетпей қалады деп солай уайымдап едім білмеймін ә, бір жарым жыл бір жарым сағат эфир өткізіп кеттік тамаша бәрін Менде... жеткізіп бердіңіз енді өзі ойыңызды түйіндеп жіберсеңіз мен ә, жаңа сіз оқып бердіңіз ғой тікелей эфирде бір сұрақты думанның осыған рұқсаты бар деп біреу жазыпты деп оған сол ойға ұқсасты сіз кезінде айтқансыз думан сен пропаганданың журналистісің мен саған ыыы ә, сұхбат бермеймін мен биліктің адамдарымен сөйлеспеймін деп маған телефонмен айттыңыз неғып ойыңыздан өзгеріп қалдыңыз ә, ол жағын ә, ол кезде сізге ә, сенген жоқпын да қазір шынынмды айтқанда толық сенемін деп айта алмаймын мен сізді танымаймын жақын мен қазіргі ә, эфирді айтып жатырмын думан ешкімнен рұқсат ә, сұраған жоқ мен ешкімнен рұқсат сұраған жоқ сол жағын айтып жатырмын ыыы ә, ары қалай болатын мен қазір білмеймін ыыы шынды айтқанда сіз ыыы ә, қазір бірақ мен іі ә, басқаша көзқарасымды ыыы ә, көзқарасым болатын болды ыыы ә, сіздің ә, сіз да не кімнен алып едіңіз ғой ыыы ә, ә, қажыгелдиннен қажыгелдінен иә yeah, содан кейін сұрағыңызды көріп ә, сізге басқаша қарайтын болдым содан кейін ә. сіз айттыңыз анау болат абилов қайда кетті деп қазір сұрап жатырсыз ғой Құр. мен арасында болат абиловтың қасында көбірек жүргенде ә, осындай ойын болып кетті ойын болғанда анау болатпен неге сонда қасында ә, жүр деп солай ойладым болат абилов былай қарағанда бұрында біз бірге бизнеспен айналысқанбыз оған ә, көз көзқарасым қазір де дұрыс болған осы бірақ лондонға барып қажыенде кездесіп «Нау бізде фонд бар мынандай жұмыс жасаймын дегенде оның көзқарасым басқаша болып кетті өзіңіз көріп тұрсыз мынау қажыгелін билікке жұмыс жасап жүргенде сомен кездесіп біз оппозиция дегенде оған сенуге болмайды енді сіз айтып өзіңіз қазір айттыңыз ғой болат абилов тығылып кетті көрінбей кетті әкежан гл сенбейтін болдым енді мен көзқарасым өзгеріп келе жатыр сізге қарағанда енді қалай болады ары қарай көреміз қалай болады енді оған таң қалмаңыз шындығына келген кезде мен ойымды ашық айта беретін адаммын бір күні сізге сенбей қалып мұхтар әбіләзовке сенбеймін десем өкпелеп қалмаңыз жарайды оған айта беріңіз ондай аргумент сізге берсем айта беріңіз жақсы мұхтар қабылұлы сізге көп рахмет енді бір сұрақ сол сұраққа жауап беріңіз де осы эфирді түйіндеп берсеңіз иә екі мың жиырма үште қас құлай ма сіз елге келесіз ба біз демократия орнатамыз ба жоқ әлде әлі отыз жыл өмір сүреміз ба жоқ мен ыыы ә, келесі жылда жиырма үшінші жылда өзгеріс болады деп сенемін жарты жылдың арасында менің айтқан сөзім нда ор, орналасса ыыы ә, ә, ұяшық құрып бәріміз біріксек мен сенемін жиырма үшінші жылда мына билік құлайды деп содан кейін ыыы ә, күшті өзгеріс болады деп ә, соған ә, сенен білемін жұмыс ә, соған біраз күшім салу керек әумин айтқаныңыз келсін негізі мен де сізге ұқсас пікірдемін жаңағы айттыңыз ғой митингісіз ештеңе өзгермейді деп осыдан біраз уақыт бұрын талғардағы жаңа мектепке барғанда ішіне тоқаевтың сөзі деп жазып қойыпты бізге революция емес эволюция керек деп таңғалдым мынау біздің енді балаларды осы сөзбен үйретіп митингіге шықпаңдар деп үйретіп жатқан сияқты деп иә yes, мен негізі жалғыз емеспін ө, бізде белсенділердің көбі ойлайды сіз де сөйтіп ойлайтын шығарсыз біздің билікпен эволюциялық өзгеріс жасау мүмкін емес өйткені мұнда революция тек қана революция революция болмайдытопас болмаса да топастың жұмысын істейтін билікте адамдар көп революциямен ғана өзгеруіміз керек шығар оның өзінде бейбіт түрде қан төгіссіз бейбіт түрде иә солай ма дұрыс иә жақсы ә, мұхтар аұы сұхбат бергеніңізге көп рахмет алдағы уақытта тағы бір сұхбат жүргізсек егер қолыңыз бос болып жатса айтасы рахмет бай. рахмет тыңдағаныңызға рахмет жақсы сонымен қадірменді ағайын сіздер не ойлайсыздар мұхтар қабылына қатысты тағы да сұрақтарыңыз бар болатын болса осы тікелей эфир чатынан немесе ыы ә, артынан жүктелген видеоның пікіріне ретінде қалдырып қойыңыздар келесі жолы сұхбат жүретін болса ол да тікелей эфирде өтеді сол кезде мұхтар қабылына қоятын боламын ал бүгінгі мына тікелей эфир чатында оқылмай қалған немесе қойылмаған сұрақтар болатын болса оны да келесі эфирге қалдырамын не ойлайсыздар осы видеоның астына пікір қалдырыңыздар арнаға жазылып сілтемесін барынша тарата жүріңіздер кеші жарық ешкісі арғы ағайын рахмет мұхтар сау болыңыздар рахмет лайк басыңыздар деп жазып жатыр